monster inside of me. You better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the party. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. If you ignite me's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the party. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious
conscious, my subconscious an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe, but don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the sword, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe, but don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious
conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe, but don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, better do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe, but don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
You better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right.
right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honestly, but don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world. Так, баршаға ассалаумағалейкум ағайлар. Қалайсыздар, амансыздар ма? Что-то бүгін ертең бастап қойдық қой негізі. Сондай 2 минут кешіп қалдық, а? Кешіріңдер, чат. Давайте, жігіттер, қолдап кетейік. Это Праг. Таймыз, а так біздер. Что там сіз тайынсыздар ма? Айконда кеш бастайды ғой деп арқайым болып қоймаңлар, а? Что там, кім бар, кім жоқ? Так, как кім бар бірінші? Найко Павжен. Го, Мақсат Асылбаев, Аумет, рахмет. Ана, жастар тобыдағы ана сәлем жолдағандай болды ғой да. Ассалаумағалейкум ағайлар. Қане бар жек күткендіктен осы лайк басып каналдың рауажлануына қолдан келгенше үлесімізді қосып отырамыз. Абигар Адушер, модер ғой. Что там, номер 1 модер болайын деп тұрды аса. Брат Адушер, үмет стримге рахмет. Илхан Абдуллаев, сіздер қаласаңыздар, так күнігін өсеміз ғой. Брат Адушер, үмет стримге рахмет. Илхан Абдуллаев, фул лайк басып жегер. Адушер, жектер басып отқанларға рахмет. Латика, сексуали, что там не сексуали болды. Брат 9 айди тасаң болды. Төртін өтіп кетті.
Давайте сіздер жиналыңдар, сразу ашылады. Болды, Нұрлан Ұлықбаев, қабдушы жігіттер, барларыңыз үшін рахмет. Дайпон Хармар дейді бар, рахмет. Мико Пабжем, салам алейкум дейді бар. Алло. Что там, Мико? Что там, актер? Салам алейкум. Бүгін прак бола ма? Әлбетте прак болады. Сол үшін стрим ашылды ғой. Баршаға салам алейкум. Өзгеше студия, алейкум салам. Что там? Өзгеше. Өзгелерден өзгеше. Давайте. Барлығы дұрыс па? Брат, үйші сала жағын хабарласып жіберсе. Ау, Мико, салам алейкум. Ау де, қазір. Несін тастаймын, не? Жаза қойсаң болады өкінме. Так. Тайрланамыз қой. Еба. Халбақтың ироклары өссін деп біздер жанымыз береміз ғой. Так. Кайфымыз. Давай. Брат, салам алейкум. Алейкум ассалам. Что там? Салам алейкум, жігіттер. Қалай амансыздар ма? Жақсы. Аман, қалай, брат? Болады шүкір. Брат, кеште прак бар ма? Да, әлбетте. Нешеде сағат мен затымдап кіре жағамы, командымдап? Қайсы команда осы? Кама, кірмейді ғой. Кірмейді? Да. Неге, брат? Именно ондай затларды стримде айтпаймын жігіттер. Это контент үшін жанын беретілері бар біреулер. Айттым ғой, бұл жерде еркектер ойнайтын жер. Давайте жігіттер. И так, бірінші матч Эрангел. Так, бізде бірінші жігіттер Хүрмет, басқасы Копейка. Сақ 21-10. Так. Давайте жігіттер. Сіздер келсеңіздер болды. Жем, еми, го, давайте, ассаламу алейкум. Баршаға ассаламу алейкум жігіттер. Давайте. Сіздер кірсеңіздер болды. Так, біздер басаймыз. Так, одан кейін, мына жақта. Битва популярности жігіттер. Это как поддержка қойыңдар, я? Қараң жігіттер, это практа ойнап, это маған қарсы тастап тұр ғой. Популярности. Сен пай менде не өшім бар, это практа ойнап жүрсің ғой, так. Біздермен араласып жүрсің ғой. Это как, тап мына адам танысты, хайран қалады. Маған қарсы тастап тұр ғой, это популярности. Билба өзгеше студия біле ма? Нені біледі? Сұрауын қалайсыз қойдың ба? Давайте, дауыс нормальный ма, жігіттер? Это как мына жақтан поддержка қойсаңыздар здорово болатын еді. 54-27 қандай еді? 54-27-29 21-65. Что там, жігіттер? 40 лайк, ебать. Чот қақтық, 40 лайк басқа адам қақты жігіттер. Это 40 лайкты үйіп тұқтанғар, это қане сол болған, бірақ өндемейміз ба? Адыши жігіттер, лайктан айырмайтсыр, рахмет. Турнир бұл жаққа жақында. Турнир, это жігіттер, турнир деген біздер тайынбыз, любой время. Турнир десек, біздер өткізе береміз, это жоғарда реже қалып, это финалға обязательно жігіттер. Мейман шақырамыз, это привозовой фондтай қалесе миллионнан түспейді суммасы. Да, жігіттер, битва популярности, это как мен 2020, жігіттер.
Кеше бірінші неден қап қойдым. Бірінші неден. Бірінші батылдан қап қойдық. Ресурсы қалмай қалды. Это как рибра қазір жегер. 720 40 720 ешкім ғой. Еш сатпай. Тастасаңыздар сіздерге обратно тастап беремін жегер. Папа. Енді қанша тастасаңыз емес, это как ответ жасаңыз жегер. Жібер алғанша тастап беремін жегер. Тайын болсаңыздар кеттік пракқа жегер. Тайын болсаңыздар. Кетеміз. Давай ма? Кеттік пе? Что там, кімдер бар жегер? Қырық лайк, кім басып жасады жегер ма? Хайран қалып отқаным. Давайте лайк давно басып жасайық жегер. Өнер өткізсек, кішігірім қылып не дейсіз? Қатырдың сен. Кішігірім бола ма? Там, go, давайте. Біздер айыр жіберетін турнир өткіземіз. Өткізсек жігіттер. Тура ма? Ерназар Айманов. Жота ми? Айманов. Модері беретін уақыт келді. Ма? Айманов. Дұшы. Кете береміз бе? Жігіттер. Не болды? Давайте. Кетіп қалайық. Что там бүгін? Бірінші бар ерте ашылғанға жігіттер. Сірім тупиц етіп отырсыздар ғой, не болып кетті? Еба. Давайте, бұткен башайық, Маған лобби ашып беретін бала келіңдер, жігіттерім. Это менде лобби жоқ. Давайте, жігіттер, лобби керек көп тұрыпты. Кім бар? Жіберек, жігіттер. Go. Бұткен жіберек бірінші матчқа, Не, Эрангел ма? Парғы жоқ. Давайте Эрангелге ашамыз. Адам жоқ болып қалса, как? Диско ашып береді. Жотам. Диско. Братан, қалай аман бар? Жақсы, шүкір. Қалай амансыздар ма? Не отырсың? Тұрватырмын сасы. Стримдеміз? Молодец, помощник қашан старт? Рахмет. Старт сен ашатын шығар деп отырмыз біздер. Халқың қарап отыр саған. Болды, ашып берейін. Болды, давайте. Эрангел ма или буткемп ойнаған жақсы ма? Давайте Эрангел жібере бер, уже балалардың бәрі тайын ғой. Так, бірінші матч басай берейік, буткемп емес. Сосы бермей қояйық. Бүгін бірінші мәрте басайық, ерте. Негізі уже ярым сағат 40 минут бола жатыр, епа. Андай несін трейлер қосып қоямын ба, так. Болды. Қазір айтамын онда. Телеграм ба? Қай жақтан? Тастай бер, бар жағы. Телеграмнан айтамын. Болды. Апушы, рахмет. Давайте, атуши. Так, мына жақта, мындай. Так, жігіттер. Қазір жігіттер ашылады, Эрангел болды, Эрангел ашады сіздер үшін. Әзірде Иско деген бала құдаларды күтеді қазір. Бірінші ауқат, екінші ауқат, бүгін 4 ауқат па? Бұл 4 ауқаттың бәрін тартып, қолдарыңыздан су алып жігіттер барлық қарайды. Ажына музыкаға буткемп жігіттер. Тайын әме күтіп отыр. Қолдар болды. Құлас Абатбаев, мені қабылдап брат, шаман қажырмеп. Мына жақта айтып қоймем, уже, Что-то Мико, сен басқа заттың ескеп тұрып, Мико жаппай тұрсын бар ғой. Серьезно.
ақ көкірек дегенге дым не ала бермеді Мико. Вообще так басқаша ойларыңды ұтып та сенің біліп тұрмын. Оған сол үшін жақып айтсың. Вау ашып вау дейсіз жігіттер. Динозавр ма? Динозавр көпшілікке жақпай тұр ғой что-то жігіттер. Вау режимінде де ойнайық. Екі адам айтып тұрыпты вау дейсіз жігіттер. Вау динозавр емес қой. Вау деген мына жақта как кірген болып қалады жігіттер. Бұл болмайды вау. Так вауда стрим ақырында ойнасақ болады жігіттер. 16 адам ба кіре алады бұл ғана. Болмайды ғой жігіттер. Вау режим. Давайте. ID пароль кел жігіттер. Матчты ертерек бастайтайық. Сіздер так кеш келдіңдер ғой жігіттер. Давайте. Бірақ ID пароль тастап отырған жігіттер. Қазір мені шақырады. Бірақ бірінші матч сіздер именно ютубта қолып отырғаныңыз үшін Дина керек емес. Болды мен Динамен Вауды адастырып отырған екенмін. Дауыс жақсы ма? ID сразу айтамын, қараңыз жігіттер, ядылып көреміз. Давайте кім бірінші кірген. 249 95 63. Вауда керек. Болды жігіттер. Бірақ пароль 1 шабыл. Го. Жігіттер уже тастап отырмын мен. Уақытын жазып отырмын. 21. Уақыт азғантай қойдым Бірінші матч Эрангел ID 249 95 63. Пароль 1 старт мынандай. Давайте кеттік уақыт. Уақыт азғантай қойдым жігіттер. Давайте тезірек бастауымыз керек. Уақытты жібермейік. Хотя бүгін көбірек матч ойнайық. Популярность жіберіп отырған от души жігіттер. Рахмет Жұманиязов. Ебать, көріп қалдым сен. Битвадан ұтып жіберейік жігіттер. Мұнда битвадан. От души Жұманиязов. Мында жігіттер, менде сіздермен что-то шақырмайтын құтып. Өзің кел деді ғой маған. Давай. Бірінші матч Эрангел 249 95 63. Жігіттер маған қарамай қойың. Себебі мен ID пароль тастап болдым сіздерге. Пароль 1. Айттым ғой мен біздердің жігіттер уже қашан кіріп алған. Давайте жігіттер. Так, таздан келгенде каналға азап қоямыз жігіттер, Так, кіре береміз жігіттер. Уақыт азғантай қойып тастадық болма жігіттер. Давайте тезірек басайық деп. Уақыт жоқ болып баратыр жігіттер. Барлық жаққа ID пароль лақтырып тастадым. Давайте кіреміз. Что там, Цеза? Салам алейкум. Не қылайын, топ біралайын ба? Болды, ала бері жолдас қалып жем. Так, жігіттер, бүгін лайкларды бөліп бассақ, это как нормальный бүгін стрим тоқтамайды. Кеше неге стрим тоқтап қалды жігіттер? Дақатса бара жығып, свет өшіп қалып күйді ғой, еба. Енді стрим жігіттер. Телефон как бастатан бәрі істер. Интернет істемейді ғой жігіттер бәрібір. Болға. Свет өшіп қалып күйдірді ғой, епашқамай. 16 игрок кіріп үлгерді. Жақсы, что там, Цеза?
Кірдің бе? Бар бұл? Уақыт аз қойдым, Архам қылма. Давайте, жігіттер. Так. Иска. Так, иска сюда. Мы весь игру. 5 минут қалды жігіттер. Давайте. Кіріп үлгеру керек. Кіріп үлгеріп арқан жігіттер қоя берсеңіздер болады телефонды, и потом сатылаңызды айырылып қойыңдар. Как қызық болады. Өліп қалған жағдайыңызда энергия алып отырасыздар, жейтін сатылаңызды айырылып қойғаннан кейін жігіттер есеп асып қойсыздар әрқайын. Лайк басып, коммент жазып, подписаться басып, каналға жазып қойсаңыздар жігіттер, мамалар үшін қол етіп аллаға жүзі төмен болады. Алып отырасыздар, жейтін сатылаңызды айырылып. Давайте, жігіттер. Жатам. Ассалаумағалейкум. Стримге өткен рахмет. Оралбай, Жотам. Низат келмесе екен деймін, сен жоқ екенсің ғой. Давайте, жігіттер, лайкларды көміліп тосақ, 46 болды. Давайте, кетуіміз керек дәлше, давамла. Стрим енді үзілмейтін сияқты, жігіттер. Давайте басып тосақ. Кеше тесттен өтті, жақсы өтті. 5 қойдық. Екі минут қалды жігіттер, қалай болсын ба, жақсы, қаласыздар ма? Баршаға ассалаумағалейкум. Давайте, жігіттер, тездетейік. Got a monster inside of me, you better watch
watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the... Так, жігіттер. Что там кіріп болдық па? Факт болып қалды ғой, топ қалды жігіттер. Тездету керек, тездетіп тастау керек. Так, тездетіп тастау керек, тездетіп тастау керек. Давайте. Мынаны фигураны запись. Так, полный жігіттер. Так, ойлап отқанымыз жатты. Нормально. Так. Болды, жігіттер, давайте. 42 игрок, жақсы. Бүгін ертерек бастап қойдық, Ассалаумағалейкум, МКЗ-ден тыңдар, МКЗ не жүрсек. Ассалаумағалейкум, брат, алейкум ассалам. МКЗ деген балалар өзімізден қарапайым балалар жігіттер. Так.
Так, go жигчээр. Bayılıydı ama bakalım artık ne öyle. Так, жигчер, бірдей болды. Сіздерді тұрыңдар жігіттер, МКЗ турнирге қатыса алмай қалып еді. МКЗ бола алмаған үшін. МКЗ барлығы игрокlar МКЗ бола алмаған үшін жігіттер турнирге қатыса алмаған командарымыз еді МКЗ. Бірақ қапа болған жоқ, от души рахмет МКЗ-ға. Ой, братан, поддержкадамыз ғой, просто командам не қылмай қалды деп. Біреулер сразу жаманлап кетпейді да, біреулер ұқсап. Болды картаға қарайым жігіттер. Как? Салам алейкум. Так, маман. Уже картамызда 48 игрок жігіттер. Давайте. Жақсы ойын көрсетіп баршасына несіп етсін. Так, уақытлардан бәрі қарашамыз.
қазір жерде барлығын көрсетеміз. Так. Еба! Качество вот то. Маман. Бакаман олза игрок. Салам алейкум, алейкум ассалам. Кто там? Арекең PUBG. Баршаға салам алейкум. Так, картамыз аз көрініп атып игрокларымыз себебі 32 игрокқа бұл картамыз үлкенлік қылады. Уз Про. Цеза. И Fire. Қарсыластары. Fire. Мими. Нило. Перфект. Самес. Цеза. Про. Так, төртке екі. Көреміз. Жабыр етуді игрокларымыз. 20 пинкпенен. Так, сіздерден 20-ма жетер пинк. Так, қызық болды. Цеза пулопенға пулды. Так, да, кіріп барған тура. Перфект. Давайте. Ева. Давайте енді соло кабра. Екінші команда. Қатысыстары Салиев. Жетінші команда. Екінші әмді жетінші команда. Соло ясная поляна адрес. Келе бересер деп тұрға. Кавер. Бобби Кавер. Юникс. Легенда. Манязов. Соло. Полосnes Алура мен Салиев. Давайте. Манура Нок. Бобби Кавер тарапынан. Сәлген мен алатын болған. Ой, не өп кетті. Так, қазір қадағын болады. Содан алдыңға файтқа ұқсас көрініңіз почти. 2-4, ол жағдайда нок бар еді. Ал ораған тұрғызу мүмкінсіз ұқсайды. Ора тас жеңілген ұқсайды бұл жерде. Разер, давайте. Соло PM. Иә, соло PM-ні Салиев, жегітет Салиев. Қате оқытпысын. Легенда. Так. Салиев.
Так, зигзаг, это нормально, норм. Давайте. Так, орналастым. Давайте Сэмпай. 7 кило, иә? Сэмпай алып тастапты. Витефия Спорт, Fire Mimi, Соло. Так, ойға қараймыз. Рус Хакер, Самурай. 95 регион, СССР, Монстер, Хакер, Киллер саны 5. 7 команда 9 игрок. Так, Рус Хакер, 95 регион, Самурай, РК. Yani Erko, Wolves Kaskarlar, yalnız Republic of Pakistan, Витефия Sport, Fire, что-то шашылып жатыр ғой. Unity, МКЗ, РК, Самурай, РК. Давайте, Хакер. Так. Воздушный парашют. Жігіттер, это ойында барлығы мүмкін, бірақ өнерде болмайды, иә? Қарсылыстар келді. Үлгерген әтші сол.
Так, Исеф Спорт. Var. Unity. Барат, короче, барат. Так, файт көрейік, файтты алып көреміз. Өте баршаға ассаламу алейкум. Файр. Самыз. Елуа. Екі игрок қалды. Файр рукларынан. Исеф Спорт. Всех. Легенда топ. Fire ruklары full минус. Исеф спортлар. Спорт руклар. Юте. Кейінгі файтқа тайын. Жан, Рал, Фантазия, Алхамбек. Легенда топ. Всех. Фурхан. Асад. Исеф Спорт. Алхамбек. Қауындыстарына поддержка беру керек. Да, жақсы позицияда бірақ. Бере алмайын, қиын ау. Да. Жақын болғанда бір гап еді. Легенда топ. О, қорқынышты естеткен бере алды осы. Сенпай да келуде. 7 килл. Топ. Топ. Крал шар, да? Unity. Висит Спорт. Все топ, Фурхан. Всех. Сенпай. Ева. Менің көшім болды. Так. Суна, мәселен так, келіп отырмайтса да болады. Қазір келер, давайте лайк басып кетеміз. И бірінші матч етеріп басып, күндегі уақытта келдік. Екінші матч жетер әзір басталады. Осы матчта ауысқаннан кейін сразу так тайм болсаңыздар болды. Әзірде Исеф Спорт һәм Unity кланы игроклары қарсыласуға. Сенпай әзірде минус. 8 килл сенберін. Керектігін қойып кеткен бұл жерге. 5 команда, 12 игрок жаласуда қазір картамызда. Фурхан, топ, всех. Крал, Фантазия. Что там, как ходили туда? Қараймыз Кралға. Хел жоқ. Әрекет ету керек соған жараса. Қалқын қарап, Крал. Ağlar açtık, үйге қаштық. Давайте қашамыз үйге. Уй, деді так, Крал ұяқ қарап кетіп алады. Давайте. Алхамбек. Бірге 3 почти.
Жүрегін жарды, сәл болса. Шақ берді. Ескін бұл керек. Фурхан. Топ. Сек. Нақылқам. Юнити рухлар. Қолдан командалыстарда қарап тұрмаса керек. Фантазия. Аквардиор болды. Фурхан үшін өмет. Топ. Фантазия. Мила. Нок. Вичепия спорт қоймайды ғой. Юнити. Да, сәл болсам қинап қойды. Вичепия спорт жұлқларын. Қазірде картамызда төрт команда 8 жорық жалғасуда. Олар Вичепия спорт, Ярко Волвес, 95 регион hamda МКЗ. МКЗда жаман жігіттер қорқатын ғой. Так, параллель кіріп келуде зонаға 95 регион hamda Ярко Волвес hamda МКЗ. Газ. Мотор. Калашник, Рустем. Командаласы отта күйген сезінді. Давайте самурай. No.
Калашник. Рустем. Урхан. Так. Got a monster inside of me. You better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. Him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your... Так. Типа. Так, жігіттер, бұл ойын ақыры алып берген туры, себебі ебайт ойын досып қалды. Как ойын досып қалды, жігіттер? Там неге тұрып не қалды? Берік, Өсіпайш, Дайшаев, да? Аса Леген топ, всех Пуркан, Висепе спорт, Тоскеп, топ-1 МКЗ, 3 кил, топ-2-де 95 регион, 5 кил, топ-3-те, Эркул Вес топ-4-те, 3 кил, Юнити Ролкара, 6 кил мен топ-5-те, топ-6-да, Джака Симпа 8 кил, Fire Ladies, 4 кил, топ-7-де, топ-8-де, Кобра, Тота Юники, Жманясов, 1 кил, Бобби Каверден, Анура, Салев, 0 кил, Неникс. Илхам, Сола, Мадютов, 2 кил, топ-1-де, Цезап, Уфпра, 3 кил, Вирус, лидер, Аке, Кавасаки, Анжели, 0 кил, топ-13-те, Вапак, Азим, 0, топ-15 0, Саке, 0, топ-15 регион, 1 кил, топ-16 Желасов, С4С, Витал, топ-17-де, 0-5, Ируклара, топ-18-де, 0 кил, Карапайм, Парикен, Квами, Адмирал, Правый был, топ-19, 0 кил, топ-1-де болса Висефе спорт, Пуркадан, де, топтан 5 кил и 4 кил, 9 кил команды сабында. Жақасин ең көп кил болған игрок, легенда топ, ең жақсы игрок, легенда топ, ақыр килді алып командасы үшін топ-1 алып бер алды, ең керекті топ-1-да болды. Так. Так. Так, жігіттер, қазір ID бір тасталады, ашылады. Давайте қазір 70-лай қылып тұрайық оған жігем. 60 болып қалды, жігіттер. Давайте 70 қылып жіберейік бірге. Изи, ой, давайте. Лайк басып қалдар, лайк басып жіберейік қане.
Ева. Не бақыл қылып ева. Так, жігіттер, қойып тұрмын. Деп. Үмітлер, давайте. Как 60 ғой жігіттер, давайте. 70 қылып жіберейік, лайклар санын. Бүгін до конца болады жігіттер. Конца болмаса до конца болмаса концаның дейсіздер жігіттер, давайте. Мынаны не кәсіп кейде. Болмасың әлі. Көп ящик ашу, көзге зиян жігіттер. Давайте. Поделать лицо впереди. Так, давайте, жігіттер. Вот айттым ғой топ-пролды. Да, топ-пролдың, молодец, айтып едім. Висер. Воу қойса, воу. Жігіттер, воу, это как сонша жүріп қарап отырып та, это. Воу, болмайды. Кейінірек көреміз. Шляпа берді. Давайте, жігіттер. Я бірақ таусылсын ойнаймыз, да? Бірақ таусылсын жігіттер. Ойнап тастаймыз. Давайте. ID Pro YouTube каналымызда. Алысар деп жіберейінші. Там и ұйықтап деп жүрдің қалар. Болмайды да ондай. ID Pro'ды. Так, что там, жігіттер, кім бар қане? Не ойнаймыз? Азыр тағы воу ойнап кетеміз, жігіттер, болмаса как? Не ойнаймыз, жігіттер, не ойнап тастаймыз. Мирамар кеттік па? Го, Мирамар. Давайте, Мирамар болса, Мирамар, давайте. Что там, жігіттер? Так, қане бар екеніңіздерді білдіріп жігіттер. Давайте, лайклар санын 63 қой, соны 70 қылып тастайық. 63 қазірде жігіттер, соны 70 қылып жіберейік қане. Го, Мирамар, 65. Изи. Давайте.
Так, сіздер жігіттер лайкларды қарап тұрсаңыздар, это как өсу болып жатқан болса, сразу призовой фонд қойылады жігіттер. Соны күтіп жүрміз. Давайте 67. Вау, ойнап тұрады. Вау, ойнаймыз ғой. Вауда тек 16 адам ойнай алады жігіттер. 16 игрок. Одан да көбірек ойнай алатын не бар ма? Вау режим бар ма жігіттер? Так. Так, ондай режим жоқ қой жігіттер. Давайте. Вау, ойнап тұрады. Вау, ойнамыз жігіттер. Илмас, Ерангел ашың. Ерангелге жігіттер болмайды ғой. Вау, болды. Ливик ойнайды. Ливик, 808 арена. Что там, азыр игроктың бәрі көп. Біздер бірінші карта кіре алмай қалдық. Давайте. 800 арена, давайте прак тауысқаннан кейін ашады. Да, жігіттер, прак тауысқаннан кейін ойнайық. Прак это үйтерек тауысып, үйтерек болайық қане практа. Азырда екінші матч жігіттер. 73 лайк. Давайте соны 80 қыламыз ба? Қыламыз ба? Сіздерге приз айтайын ба жігіттер? Бірге алсақ. Практан кейін вау да, жігіттер. Практан кейін вау болады. Вау деп ойнайық жігіттер. Өріп кетпек прак вау деп. Давайте 73 қоя. Неше лайк қысып призовой фонд қоямыз жігіттер. Давайте. Сіздер актив болсаңыздар жігіттер, это призовой фонд қоямыз біздер. РП қоямыз әрбір матчқа. Сіздер жарып басасаңыздар болды. Easy, да. 74. Так. Окончательная тема жігіттер. Неше лайк екен? Неше лайкта. РП қояп па осы матчқа? Бірігіп жігіттер. РП. Өзіміздің ішімізден РП мәселе жігіттер. Аяқ астынан әрқандай игрокымыз алып кетуі мүмкін. Мағдайын жазылмаған болса, қанша супер игрок болса ала алмайды, білесіздер ғой. Аяқ астынан уа деп шықса, біреу болды кетті ол игрок. 77 лайк па? Так, давайте уақытпен істейік. 76, оны easy орып бастайды 80 лайк, қазір 80 айтсам жігіттер, 78 уже. Давайте лайк басып отырайық. Призовой фонд қояқ. Неше лайк қоямыз, екінші матчқа дейін, Қандай спрат? Мысал қарасым. Жақсы шүкір жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Ибер Каралпак, что-то. 78. Приз қояқ жігіттер, приз қояқ. Кейін қазіргі матчқа 355 өтсе, болмаса 50 мың сом приз қояқ. Что там, қоямыз ба? Чат, давайте. Неше лайк қыламыз? Сіздер қыла аласыздар, фишка аласын білесіздер жігіттер, лайк қанша қылудан. Сіздер қолданыстан келеді, давайте бірге сіздер ғой, да? Салам алейкум, браттар ма, жақсы, алейкум салам. Бүгін алмасаңыздар, ертең аласыздар, зато сол лайкты ертең жине аласыздар жігіттер. Қазір 79. Так. Жігіттер, 100 лайк десем аз болып қала жақ, 120 десем көп болып кете жақ. Давайте еркекше жігіттер, бір сәт айтамыз. 110 лайк қыламыз, барлығымыз бірігіп, жігіттер. 110 лайк қыламыз, ортаға РП қоямыз.
короче, оны өзің шешесіздер. Қазір 110 лайк қылсақ, ортаға 50 мың сом пұл қоямыз, короче, жігіттер. Қаласеңіз РП қылып аласыздар, қаласеңіз сумма пұлын аласыздар. Сіздерге yaxshi жігіттер, это как 50 мың сом пұл ғой, еще 50 мың сом пұлды алмаймын деген жағдайыңызда 376 US салып беріледі. Еба. Ескуе, жігіттер, бір точка ғой. Давайте бір жарлайық, қане. Стрим өшпейді, стрим үзілмейді, құдай қаласа. Кеше неге үзіліп қалды, жігіттер? Кеше үзілмейді. Кеше свет өшіп қалды, жігіттер. Құдай қаласа, бүгін өшпейді. Что-то неге өшіп қалды кеше. Давайте 83, жігіттер, лайк 83, соны 110 лайк. 100 қылсақ аз болып қала жақ қой, жігіттер. 100 азғайын қылып тастайсыздар. 120 дей жақ қылсам, жігіттер, 120 көп болып кете жақ. Соның үшін 110, жігіттер. Мен это как сіздердің қолдарыңыздан келетін затты айтамын постоянно. Білесіздер ғой? Қиялы емес қой. Сіздер easy ұрып тастай аласыздар, жігіттер. Давайте, это активті зор болу керек. 85 лайк, иә? Соны 110 қылып тастайық, қане, жігіттер, бірігіп, иә? Топ 5-ке дейін 60 юс па? Бопты, давайте, топ 5-ке шегем 60 юс беріледі. Топ 5-ке шегем 60 юстан беріледі, и топ 1-ге 120 юс беріледі, жігіттер. Өзіңіз шеше жақсыздар ғой, да? Қалесеңіз, жігіттер. Ұлма, короче, пұл болса, жігіттер, 50 мың сом пұл қойылады. Егер топ 5-ке шеген болып кеткен жағдайда, жігіттер, 20 мың сом бірінші орынға қойылады. И топ 2, топ 3, топ 4, топ 5-ке 10 мың сомнан пұл қойылса, так, 40, 20, 60 мың сом пұл қойылады екен, жігіттер, нормально. Адам аз емес, жігіттер, адам нормально, так как барлығы азыр танысып сен бәрі шақырып келді, не қылсың, сен қазір сен праққа кіресің ғой, давайте лайк басып кет, это одан кейін отыра берді, бәрі жігіттер. Как мегабайтланыз кетіп отқан жағдайда болса, жігіттер, видеоның качествосын, это как біздерді естісеңіздер болды ғой, качествосын асырып көп стримнің. 144 пен көрсеңіздер, нормально. Зато дауыс ID пароль алып тұрсаңыздар болды ғой, жігіттер. Как қазір, жігіттер, 87 лайк болды, соны 110 қылып тастайық. Давайте, go, чат. Қазір ағайламыз, бәрі келеді. И нормально актив көбейсе, жігіттер, басқа жақта елдегілер біздердің стримімізге келіп, давайте сіздермен проконит стримерлер бірге жігіттер ізбе шақыра береміз. Сіздер актив болсаңыздар. Ебать, кеше жігіттер нет болып кетті ғой. Это как лайк жинаймыз, стримімізді болады, лайк жинаймыз, стримімізді болады. Еба. Қазір нормальный жігіттер статистика бәрі қарап болды. 120 лайк қылсақ, 100 қойасыз ба? 120 емес, 110 жігіттер. 120 қылсақ көп болып кете жақ, 100 қылсақ аз болып қала жақ. Мегабайт сізге на душе, жігіттер, это как... Конечно, да. Хотя, мегабайтыңыз, это кеткен уақытыңызға қарап, жігіттер, это сумма қоямыз әзірде. Давайте 89 ба, сонда 110 қылайық, жігіттер. Айдаламадық қой, мына қапталда реакцияны бассақ сізге көріне ма? Меніңше, да. Что-то, жігіттер, сол көрінбейді неге? Мен де айран қалдым, жігіттер, это ол не реакция? Көрініп тұрған жоқ ол. 89 жігіттер, давайте, 100 қыламыз, жігіттер. Менікі де емес дейсің ғой, да? Да, жігіттер, біздеткі емес. Давайте, ортасы 100 ол лайк қыламыз. Әзірде 89. Давайте, РП қойса, брат. РП болса, болды. РП болса, ол қалегенің, жігіттер. Опрос қойып па? Опрос қойын, жігіттер. Опрос қойсам, как жоғардағы опросам жетеді ғой, жігіттер. Давайте, 89. Қазір еурокларымыздың барлығы кіреді, кіріп атып та сияқырын. Давайте, жігіттер. Еба. Мынау басылған ғаш. Да, айдипара жігіттер, осы жерден аласыздар, себебі ортаға призовой сумма қойылған, ол сіздердің именно ютубта ағайларымыздың қолдағаны үшін әзірде призовой сумма қойылатын ұқсайды.
Себебі 110 лайк easy деп тұрды ағайларымыз. Әзірде 91 лайк жетер. Давайте RP жетер. Болды, RP болса RP. Опрос қояқ па? Өз ана жоғарда опросты соларға жазуым ғой, жігіттер солға. Так как өзімізге жауап береміз, стримде как сұрық вопросы берсе, бұл барымыз айтамыз RP деп. Бұл жігіттер 91 лайк. Соны 110 қыламыз. Ортаға 76 ютс қойылады жігіттер. Я болмаса суммасын алсаңыздар RP. RP деп что папа қарма бар болды, что там? Ева, ұйқас шығар. RP қойдыңызға, ол қалегені жігіттер 110 лайк. Easy, давайте кеттік. Давайте жігіттер. Так, қазір жігіттер қайтамыз. Так, получите нормально. Го, да, го. Вопросы. Чат. Не буду. Не код. Ева. RP. Давайте RP. Го, RP. RP отыр. Давайте 100 болды жігіттер. 101 болды. Давайте. Стрим охота қылып қайтайық екінші матчтан. Еба. Стрим охота что ли? Давайте 101 ма, соны 110 қыламыз, кетеміз жігіттер сразу. Опрос қылдым, опрос емес, вопрос қылдым, опрос жоғарда, вопрос бұл жақта, так как мен байланып кетті жігіттер. Давайте RP жігіттер. 376 ютс қойылады. Яка, еліміздің пұл аласа жігіттер. Давайте, 100 лайк болды жігіттер. 110, easy, кет. Дауыс нормальный ғой, да? Дауыс нормальный бар. Так, ID положите, сюжетный аласар. Как? Казан. Күндігі не алмас кетті. Так, 100 болды жігіттер. Давайте 110 ғой, кездік қой. 102. Давайте, кеттік. Нормальный план. Так, план. Плюс RP, барлығы RP көт жігіттер. Давайте, қалегеніңіз. 60 сыйлықтан бөлмейтін болдық. Турық барып, еркуқларымызға тапсырылатын болды. Қандай, 1 RP-ға, яғни топ 1 MVP-ға қойылады қазір, жігіттер. Топ 1 MVP-ға топ 1 алған команданың MVP-сына RP береді жігіттер. ID жігіттер. ID 54, 27, 29, 27, 29, 21, 65. Жігіттер, ПП батыл басылам кетіп тұр. Давайте бұдайымыз беріп қойыңлар. Обратно тастаймын жігіттер. Стрим көмет рахмет. 104 болды жігіттер. Давайте лайк басып, это как барлығы өзіңіздің еруқтарыңыз ғой.
барлық бассам қайтем оны алып şimdi көресің алып давайте 104 сіздер лайк басу фишкаларын білесіздер жігіттер қалай басасыздар давайте уақыт кетіп жатыр жігіттер біздер тайм салсақ 104 110 қыламыз сіздерге РП ойлады жігіттер кестік қой 376 үй стоп бір МВП-ға яки 50 мың сом пулын алады жігіттер міне бір кнопкамен друзья чеке жігіттер кейіннен бірге ойнап бір қол МК Рустем дегенмен болды білем ғой МК Рустем қырпыққа это как стрим ақырында жігіттер вау режим ойнаймыз 16 игрок ең аз игрок стрим ақырында қалады өзі солармен біздер вау режим ойнап жүрміз шарқына күнде ойнаймыз это как жігіттер кеше вау режимге кірдім стрим өшіп қалды ғой еба стрим деппін ғой стрим өшкен жоқ свет өшіп қалды жігіттер как не болды 106 жігіттер 110 давайте жеге жігіттер давайте бір жүз алты ой жігіттер не болды 106 жігіттер кет Алемикс адам жазды брат лебек ойнайық 4 адам қосылып ID берің көрсетемін бірге стримнен кейін ақырында ойнайық farqы жоқ жігіттер бірге ойнаймыз ID немді PUBG ник жазып қойыппын жігіттер друзья тосап қойыппын давайте жігіттер мультик давайте сразу қабылданады бұл жігіттер айтақ сіздерді друзьядан ешкім шауған жоқ па не бұл басқа аккаунт жігіттер кеше жақында етіп водский не корейский аккаунтта жүрген бұл аккаунт басқа біреуде жүреді так как өзім аккаунтымды алдым қолыма что там құралбай қалай алло ассалаумағалейкум қалай амансың ба жақсы шүкір қалай что там аман ба неғыватсың біздің стрим ба Extraction Game деген стрим ба не ғой сенде лобби бар дейді ғой бар ғой вот аша бер білем ғой сенде лобби бар пинг болады сен пинг болмайды сен кәдімгі Европа дейсің ба вот аш ондай зат жоқ аша бер болды телеграм болды ID про тасиба давайте ерлан давайте болды как сен не бер аша бер ерлан кеш ерлан ба кім келеді PG деген әріпсін алмады ғой неше күннен бері біреу атына ала жағайым анау маған ала берсін деп атыпты деген бұл ма жігіттер мультик тұрды тастады ма мультик что там ассалаумағалейкум уағалейкум ассалам что там саламалейкум амансыздар ма брат мен кеше ана турнирде ұтқан болатынмын практа практа кім жазып еді сол кезде телеграмнан ерлан солай жазып еді ғой
Ерлан ба? Телеграмма. Каз. Чатын сразу кіреді там. Что-то сөйтіп. Ондай. Ага, енді не қайық? Сен өзіңді көрдім, болды. Это енді кімге салып берейік эрпаны? Осы неге тастап келатын ба? Осы Парқы жоқ, суымда сен суыңды тастап беремін, 20 сом. Болмаса 376 100 салып беремін. Қалеген қайсы айда келсең соған. Себебі сен өзіңді көрдім, болды, сенім бар. Как басқа адам келіп мультик маған сала берсін деп отырды деген болмайды ғой, Ричард. Это как сен ертең соған салайын деп қойды, сен маған келіп тұрсаң, мен не істеймін? болды. Давайте, сол үшін ғой. Сенім ғой. Қашан алсаң ала бересің да, ғой. Онда осы неге салып жібердің ба? Вот, саламыз. Елу бір. Жазып қылайын. Елу бір. Газ прокодны жағдайда сразу салынып кетеді әкші. 29, 83. Қазір жазып алайын. Кетіп қала. 51, 29, 83. Өзенім қалдық қой. 654. Так, один алып қойдым. Енді мұны алып қоямын. Дұрыс қыласың, арқайын неға бердің смело. Болды, от душе. Анда гейминг. Давайте баса беріңдер. Болды. Қазір чуть-чуть 15 минут ішінде салынады, я? Болды, рахмет. Болды, от душе. Так, көрдіңдер, Ричард? Еба. Давайте, жігіттер, бір жүгімалайық қылайық, сабер, бір қуанып жіберіңдер, жігіттер, давайте. Бір жүгімалайық қылып жіберейік, жігіттер. Қазір қандай карта болады? Мирамар картасы болады, жігіттер. Именно мен қазір сразу кірем. Это как ашылып тұрды, бір жүгімалайық қылдыңыз. Давайте, жігіттер. Именно мен үшін, жігіттер, біздің теория үшін. Давайте, бір жүгімалайық қылып жіберейік. РП азыр, РП. Қазіргі матчқа РП ойлады, жігіттер. Телеграмға Лума ID пароль тасталмайды, жігіттер. Давайте, я. Телеграмға Лума ID пароль тасталмайды. Именно осы жерден ID пароль аласыздар. Себебі сіздер қолдап жатсыздар. Сіздерге сенемін, жігіттер. Как? Так, командаланыспен сымалап кіре бересіздер. Так, давайте. 116 болып кетті ғой, жігіттер. Жатап. 120 қыз берейік. Теория үшін, давайте. Брат, ID берің, дұрыс тастаймын. Сендер, как болады? 54, 27, 29, 21, 65. Сразу тастап беремін, ID пароль, жігіттер, мұнда. Именно өзімнің ID-ім, жігіттер. 54, 27, 29, 21, 65. Мұнда біздің ID. Так, ID жігіттер, өзім кіріп ойсын, шақыра алмай екен деп отырғаным ғой, қазір, Got a monster inside of me, you better watch out. If you ignite me, a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand it. Давайте, жігіттер, 117, 120 алайық, жігіттер. Это как? Активті бүгін көтерейік, ертең ашылды, жігіттер. Как шеш енді. Rolex? Тауып аламын қазір сен. Rolex өйтіп қапа қылмады мұны. 120 алайық, жігіттер, это как easy ғой. Онлайнтың ары беріс жоқ қой сіздер үшін. Рейд болашақ па? Рейд болашақ емес, ол сіздердің активлігіңіз, жігіттер. Сіздер бір-біріңізді қолдап, сіздердің сыйлап, именно жерде топ-вей ойын көрсете жақсылар. Рейд керек болса, басқа елдегі стримлер, басқа стримерлер рейдті керек болса, бізге істесін, жігіттер. Яқшы деп рахметін айтып жібереміз. Біздер рейд қылмаймыз, вообще так. Актив өздерімізде сіздермен бірге. Так, жігіттер, сіздерге мынандай қылайын. Тырс етіп,
Екінші матч. Мирамар. Где? Ибо екеуі жоқ екен ғой жігіттер, иә? Сіздер easy деп лайк басып жіберетін шығар деймін ғой. 120 алып. Как? Әзірге ID продастыратын жігіттерге. Давайте. Пароль. Пароль бір, иә? Постоянно. Ой, easy жігіттер, рахмет. Кетті ал. 1, 2, 3, кет. Давайте, кет. Екінші матч, Мирамар, ID 292-87-41, пароль 1, старт 22-40. Уақыт аз қойдық. Себебі әзір игрокларымыз барлығы ақып береді. Это как әзірде лобби ашып беретін игрокымыз бар, это как өзіміз бар. Лишний игрок жоқ, көрдіңдер ғой жігіттер. Это таза. Барлығыңыз өзіңіз бірігіп, қарпақты көтерген үшін жігіттер, это как барлығыңыз бірігіп өз орныңызды көрсеткен үшін жігіттер. Давайте сіздер үшін әзірге матчта 376 ют, я болмаса 50 мың сом пұл ортақ ойнады. Одан кейін біздерден жігіттер ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі күшті иманы біздерден ала берсеңіздер болады. Ешқандай алдау жоқ. Ең алдап қалмау үшін ең жақсы шешім бізде жігіттер. Ең арқылы смело келе бересіздер бізге. Го жігіттер, хам қыздар, го коммент лайк қалдырам. Давайте, да, екінші матч, Мирамар, ID 292-87-41, пароль 1, старт 22-40. Easy. Давайте, кет, жігіттер. Уже 13 игрок. Барлығыңыз ютубта кіріп қолдап атқан үшін, именно ютубқа тасталды жігіттер ID пароль. Телеграмға тасталған жоқ. Сіздер жігіттер солай актив бола берсеңіздер, это нормальный призовой фондтар осы жерде болады. Актив жазып жіберіңіз керек болып тұр. Друзья, қабылдаймыз, да? Қабылдаймыз, тастай беріңіз жігіттер. Сіздермен ғой, сіздермен біріміз келдік. Сіздерден оларыңыз, ба? Давайте. Уақытты вообще так аз қойдық, көрдіңдер ғой жігіттер, алдыңғы уақытқа қарағанда қазір еще одан да тез болуға тіліп отырыпты. Бүгін 5-ші үй өндіп қойды, ауа райы деп қойды. Кете берсеңіз жігіттер. Уже красивый игрок. Давайте телеграмда алармыз жігіттер. Как кеурізіп қалар, күліп қалар тағы. Давайте сізге мегабайт деген жігіттер. Ең қымбат шотта жасап отырмыз. Сол жағына ойлауымыз керек. Кешірік тастаймыз, бірақ. Давайте. 52 игрок қазірде. Мысалы айтпасам, от души. Отырамыз, от души жігіттер. Нормально, думаю. Так. 52 игрок. Кіріп болыңдар ма? Кіріп отырсыздар ма жігіттер? Проблема жоқ па? Давайте жігіттер. Біржімой. Вот Альтмас, Ярангел қойында таза, Ярангел. Менде Мирамар ашылмай тұр. Еба, жігіттер, Мирамар тартып қоймайсыздар ма? Это как Ярангел, Мирамар болады ғой бізде постоянно.
Оны өзгерте алмаймыз. Давайте лайк отырсам. Вообще, Прага, проспектейт отырсам бола ма? Иә, болмайды жігіттер. Это әзірге не қойылып тұр ғой? Ер қойылып тұр ғой. Болмайды ғой ол зат. Так. Құралбай, телеграмма қара, Құралбай. Это нормально. Барлығы, иә? Құралбай, телеграмма қара. Құралбай, телеграм. Құралбай. Менде де жауап Мирамар. Еба, күйдіресір жіктер, ә? Мирамар жауап дейсір. Азырды, елу мұлсан бұл қойылған ғой ортаға. 376 үйез. Осы әншінші карта, осы екінші карта жіктер. Екінші матч. Меніңше, Ярангел ойнадық қой тек. Ярангелам қызық болды. Просто так, неге кешіктік екінші матчқа? Барлық игрокlarımız не қойғысы келді? Бәріп қояқ іште, давайте, қолай салмат сен. Давайте, болшым, давайте. Деп, бәріп қойып сатып сөйте. 376 или елімізім по қазіргі матчқа. Или құдай қаласа до конца ойнаймыз. Алсай телефон. Болмайды олай. Давайте жігіттер. Или үш карта орта. Карташық емес. Памет Азатбаев. Ничего, кейінгі қолдарға тайлам отырсаңыздар болады. Құдай қаласа, кейінгі матч Ярангел. Или алдында барлығы. Давайте. Брат, айди көрсет. Түрі жылсайым. Бот. 54. 27, 29, 21, 65. Сразу копиялы болатын ғой. Қатастап қоямын, ә? Бәр, рейкпа деген ғой, жігіттер. Мұнда жігіттер. Сигма, Гот, Мади, Колпак, Сигма, давайте. Бұл жігіттер басқа аккаунт сол үшін дұрыс жасап қойып 83. Басқа жерге өт, көп болған ғой. Кім ол? Дұшы жоқа де. Карнайш. Екінші матч, Мирамар, айде. 292-87-41, пароль бар, старт 22-40. Еба, уақыт болды. Басылу керек. 50 мың сом пол жігіттер орта қойылған. Смело, ала өрестер. Басамай тұрын, еба, уақыт болды ға. Так, сіздерге жігіттер, ютубтың сеналарын көрсетейін бе? Қазір.
monster inside of me. You better watch out if you ignite me. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and Yok, sengaja boldu be.
Так, барлық жаққа уақытларды қалай подаймыз, былай. Так. Так, мына жаққа 23. Қызық болып тұрды жігіттер, маған да қызық болып тұрды. Так, кім ұтып отқан, қайсы игрок ұтып алады екен? Және ойыншылар 11 отырып еді. Мерси, қойшы ондай жалата не ой, Мерси, это как бұл жерде тұрып едің, бір өзің еще ойыншылар деп айтуыңа, это как бір өзіңді ойыншылар деп айтуың вообще-то қате. Бұл жерде басқа солында тұрып еді, басқа игрокта тұрып еді. Мен соларды кеттім. Это как сен де сол жерде тұрдың, это как сен де мен келешекте келісе алмайсың деген зат. Өзің жөнінде халықтың дінімен араластырма деген заттар бар. Окей? Мерси, ойыншылар да бұл жерге айтуың шарт емес. Так. Давайте, я ойынды ашып қоя алды ғой. Так. И қазір жігіттер бәрін шығарамыз. Так, бұл жерде құдай игроктар ойнайтын жер емес. Так, бұл жерде сада өзіміздің бір-бірін сыйлайтын игроктарымыз ойнайтын жер. Қас, изи жігіттер. Баса сен аз қойды. Так. Слушай, күтті. Қараған болды жігіттер. Қазір.
Покажет, опять символ. Got a monster inside of me, you better watch out. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Еба, жігер үлгердік қой. Содан не өкетті. Так. King's Power. Окей. Окей, давайте. Зона кішкене. Дегенмен командалық бойынша да жоғары. Оң команда 20 игрок. Окей, кім еліміз ұмтылып болады? Давайте көреміз ойында. Давайте жете қолдай берсеңіздер болады. Дәле дауымға. Ютсылы или қоямыз. Қазіргі матчта жігіттер неге үзіліп қалды, себебі ойыннан дауыс шықпай қалды, соны сазлағаным жақсы деп ойладым. Жігіттер қайта сіздерге ham контент жүре жақсы болады. Қазірде бір сазласа, бір қиналып. Дауымға нормально. Окей. Окей, қандай үмітлі. Окей, енді зона кіру керек. Жаңа аптечка үлгеремін. Әлбетте үлгереді. Зона жіп тұрға еще жаңда. King's Power, НКК иру. 4 килл. СС. Sigma Squad, XS Squad, Zico. 1 килл. Жақсы. Шака брат. Бака брат. Дед Карга, Мелмади брат. 7 килл. Да жақсы. Татар Хас. Команда. 18 игрок. Строение. Кай. Кинг. 85 район. Егер сомда десеңіздер сразу жігіттер. Сомда десеңіздер сразу алып береді жігіттер. Давайте. Хас. Тархас. Адмирал. Ибо, что там? Сигма, Пер. Айназар, Арнольд. Уралбай. Айназар. Сигма, давайте. Айназар.
Давайте, Арнольд. Командаласы. Ешкім жоқ. Қарап беріп отырсыз, ә? Командалы қоямын. НКК 95 регион. 95 регион. Full минус НКК тарапынан. НКК-мда Kings Power игроклары. Татар газ. Олда жақпасын игроклар. Игрок қазірде. Жалғыз қапты ғой. Рейнджер, Фантом, Убайдулла, Алубек. Арнольд, Хайназар. Үш команда. Шака. Гасдан негр. Так, 34. Рейнджер, давайте. Фантом. Жеті команда 12 игрок. Кім давайте, кімнің қолдаушылары бар бекер. Көрейік қане. Қайсы команда тұтты көресің? Ян Фолбес. Келді. Kings Power да бар. Брат клан игроклары да бар. Жігер, бірақ таусылсын, одан кейін әстен біргіп болады. Окей, жігер, бастап қоя беріңдер. Аллаймыз, братья, гейминг соларды көреміз. Сол екен, әзірде матч өте көрсетеді. 6 команда 11 игрок қалды. Оның ішінен ең жақсы игрок, яғни топ 1 MVP, топ 1 алған MVP игрок. Негр. Брат клан игроктар әзірде менші басталды. Бұл тайын кел. Егер топ ойнай алатын жағдайда, негр әзірде бұл болып кетеді. Так, емана қазіргі матчын жетер. Бенің сұрап жүрмеңдер, Бұл әлбетте неге қойылады? Бұл сіздердің қолдаған үшін болады. Бірақ және әрпі қойылады қашан жігіттер? 2800 болған кезімізде, әр 100 ағайға көбейген кезімізде сол еліміздің қолға тең болған рейс қойылады. НКК. Фантом. Калашник. Калашник фулл скотқа қарсы. Бірақ ТК-ға өткен. Себебі 2 нок бар Қос командасында. Өзі де бірақ қолда қалды Калашник. Айтып боламыз дегенше. Өзіне келе алды. Игроктар. Калашник, давайте. НКК-мда Kings Power игрокларымызбен команда әзірде топ-ға екіншілікте. Фантом, Стрэнджер, Убайдулла, Алубек. Скриншот жасай беріңіздер. 1 kill. Топ-1.
Phantom Stranger Void'lar Лубек меніңше сөзсіз Phantom болса керек МВП, бірақ НКК Лубек та болуы мүмкін МВП, как урон жағынан и выживание и басқа жақтарынан жігіттер. Барлық жағына қарайды, скриншот керек бізге. Осы скриншот алып жүріңдер. Келесі қой топ 1-ден топ 5-ке шыққан 600-тан деп айтып жатыр едік, бірақ дегенмен RP дегендер көп болды. Аз бұл жерде Phantom меніңше RP ұтып алды. Басқа игрокта болуы мүмкін. Оның үшін мүмкіндік жігіттер. Ал екінші орында МКЗ Рустем Калашник МКЗ игроктары топ 2-ден 0 килл, Даки Негр 4 килл, топ 3-те. Топ 4-те болса Мамани, топ Сигма Айназар А0 3 килл, топ 4-те болса, топ 5-те болса Кабра Ассасин Татар Про Ислам 2-3 килл. Мадет Прача Кабра, Диат Каргамел Бакабра топ 6-да 10 килл. Шакабраттан 8 килл, жақсы. Немесе көп килл қойған игрок болса керек. Айсис God, Evil, Зоко, King 1 килл. Топ 8-де 95 жүрген игроктар. Кей, King, SSR 4 килл мен 8-ші орында 95 жүрген. Қарапайым Парихан топ 9-да 7 килл. Сатбек, Unity, Бом, Анджан 6 килл. Топ 10-да топ 11-де болса NX, NRG, Arix, NX 0 килл. Топ 11-де топ 12-де жігіттеріміз Экзе Бро 4 килл. Жақасен бойдан Evil ұтылған Зефия Спорт 4 килл. Топ 14-те КГС, РС, Ита 3 килл. Топ 14, топ 15-те 05 игроктар 2 килл. Қарақалпақ, Big Mafia 1 килл. Топ 16, топ 17-те Fire, Danger 357 0 килл. Топ 18-де X-Power, ТЗТ 4 килл. Жага Люха 3 килл. PG Panda Gaming 2 килл. Топ 20-да XS Капитан топ 21-де 0 килл. Fire игроктары Fire Elias 2 килл. Топ 22-де Султан Соло Капитан топ 23-де 1 килл. Зефия Спорт 1 килл. Топ 24-те Уз игроктары да, Өзбекстан игроктары да 1 килл. Топ 25-те Kings Power НПК топ 1 10 килл сәмен общий. Так, что там, мына жақ қатып қалыпты деп айтпайсың ба жігіттер? Отыра берсе. Қазір. Так, жігіттер, стрим болу мақсат емес осы. Давайте қолап отырайық жігіттер. Стрим болады. Нормально барлығы. Азыр. Егім 200 берін жігіттер бұл. Нормально. Алдындамыз. Так, тастап қойған жігіттер. Популярность. Жаңа жерде көрінбей қапты результат. Бірақ дегенмен ауыз айтып қой. Это как стримге қарамапсың жігіттер. Так, Kings Power. Барлық киллерден жеге айтып өткен жермен бірақ сол айтқанымда жігіттер әзірде Kings Power 10 килл. НКК игрокермен бірге 10 киллмен топ 1. Скриншот тастап, подаркымен аларшы болады. Давайте. Кеттік бе, кейінгі матч. Болады жігіттер. Давайте жақында енді алдым жігіттер 400 лайкқа шеген бардық. Өтірік емес. Давайте қазіргі лайклар саны жігіттер 141 ғой, соны 150 лайк кете береміз. Сіздерден жігіттер, ынтымас давайте. Жандыр жіберейік қазіргі практа 141. 150 лайк. Еба.
там бүгін машипкілер болып отырыпты, иә? Келесе болмайды, барлық. Жігіттер, друзья, барлығын қабыл айтсын да, қолда жүрейін. Шуттан X серіянірек, жігіттер, так, мұнда, екі игрок. Желді бар. Или өтеді тапсайшы? Или өтеді? кірсең айтады ғой өзі. Neyse bulamadı sıra. Saat yapıldı. Ne? Salam aleyküm. Çatan cidden. Ağustar mı? Hadi bana saptarın sama olsun. Сеген 3 күннен кейін популярность шегді. Сонда не қайдасыз? Біреуіңізге ұлмасында популярностьты түсіндірің да, қане мына стримдағыларын түсіне аласың, давайте түсіндірің. Мен түсінбедім популярностьты. Иә, бір-біріңізге емес, просто тек тастап берді оны. Сіздер енді пұл тастап, бір-біріңізге популярностьты шақсырға тұр ма? Мен өзім тек маған тастап жағымыз. Ясындар ма? Иә. Қалай олай ма? Бағана біреу сөйтіп неге бізді, онымен немей алды. Я сол, популярность қандай болады о, мынандай зат бар ма? Бір зат болсаң бір зат болады дегендей. Анандай несі бар ма? Этап па, бір зат бар ма? Сол этап бар ма? Не болады? Көплеу неме отырым керек, көплеу популярность. Митинг болады? Қайта? Жүретін ағай, неге? Жаңағы популярность қайда бір? Қане, қайерде о? Этап регистрация өттің бәсе? Қазір батылып отырыпты, популярность сап қойып береді. Не біздің популярностьте? Тастап қойған, мен тастаймын сенге жетер. Не қыл дейсің, ше? Чё там, Титул ма, титул емес. Так, болады, жетер. Я не қайық па, деп өтірік яп, деп ойын қылатындай бір жағдай жоқ ау, иә, бірақ, біздер мәселен бір күн ең ақырында тұрып сухой өтіп кететіндей мәселе. Мәселен, таймайт біреулермен шығуыма не қылмау керек та? Санаулы уақытлар алған кезде популярность істеу керек та? Свет өшіп қасатын. Запись игра бір маған ес бұйырмады ғой тек. Монтажап берейін ба? Давайте, жігіттер, 150 лайк қылып жіберейік, кәне, болды, 150 лайк қылып жіберейік, жігіттер, сразу матч ашылады, давайте кеттік. Сіздердің қолыңыз керек, давайте, 150 болса, зор болады, 143 қой қазір. Лобби болады, жігіттер, аз болады, одаларды күтуге дайын тұр ғой. Кімдікі нормально қарсылас тіресіп тұрыпты. Бәрі сухой, мына жердегі 1300 деген енді бастанады ғой мына жақта. Қазір көрейік. Шөй, ұтылатсың ба? Жаңа ұтылған жүрмін. Не вот, өтіп самолет несі? 29 мыңға ма? Не өп кетті? Самолет тастап жүрді ғой. Шейх дегенге дым бола бермесе, шейх, ой ол. 3000 популярность қалтылы отқан болса, бізде өздеріміз ақ ефрейтіне қой. Бұлай қып. Ева. Ана олыма шанс қалмады ғой. Самолеттен ғана кішкентай самолет шығарды ма? Кішкентай ма? 220 мыңға бар еді, ә? Саған есі тастамақ қой, ә? Аты
Рейдер мотиваторды қойды. Мотиклерім жоқ ау, пап курс көрсем. Маяш, өлең қалмады. Немене болады? Бәрі тегін ма? Бәрі өтсін. Қарап тұрыпсың, зачем жазсыр? Зачем жазсыр? Стримнен қарап отырып мысалы. Бұл рад, ойнайық. Вот, жігіттер, давайте 146 ғой, соны 150 лайк. Жігіттер, 150 лайк қылып жіберейік міне. Болды, easy, қазір ашады жігіттер, сразу ашады сол олар. Ева, зачем жібер, да? Это нормальный өзің сөйлейді. Бля. Еба! Маған келгенде қуандым ғой. Еба. Нешетті? Я, отатқа адамға жібере бересіз, сәлем, 79 мың аяу. Еба. Бля. Привет. Анаң желаниясы өліп кетті анау. Да, прак болады, жігіттер, прак болады, 148 ғой жігіттер, давайте 150 қыламыз. Болды, сразу болады жігіттер. Сразу, айди бір сөйлеуге салып жігіттер бірінші. Бір олар, қазір. Попот маған да тосып тұр ма жігіттер, да? Давайте мен де тосып. Әмеге тосып. Ақыл көріп пе? Давайте, жігіттер, что там практикасек ойыңда? Давайте, жігіттер, тосып, басаймыз, шайынсыздар ма? Ой, нормальный результат. Рахмет, бля, брат. Это уже... Блин, экран деп не қылып андай болып келе, менде көрсетіп береді. Қыз ма бұл, киік ма бұл? Бля, киімді өлтірген емесін, а? Сен айлендір алмай айтқан? Рахмет. Көрші болады, рахмет. 148 жігіттер, 148 лайк, давайте. Как? Рахмет. Бұны неге еба деп отырған екен ба жігіттер бұнда? Ой, мен ғой. Мияқта көрсетіп жатқан ғой. Сен қарсыласың бизнесің ғой, ә? Біздігі ма? Қарсыласың, асықпа сен, или ана машинасы бар болса, шайх дейді, неше жорасы бар шығар, мұның? Бірақ шейх, әбі зегірін мен кішкенде дәмін. 2 мит, 6 мит. Воздухын шарбыр, да? Еба. Давайте. Кім, легенда топ, сен ашып бересің ба? Олдоспай. Лоббиң бар ма? Ашып берсеш? Давайте. Так, жігіттер азыр ашып береді, я? Давайте дей бересің де. Давайте деген жігіттер, жәрдем керек балалар деген ғой. Так, сразу жігіттер, басыландық. Fine. Нормально, жігіттер. 148.
Смокерден салам брат. Что там, смокер? Аман ба? Что там көрінбейсің ғой сен? Никті өзгерте алдың ба? Неге өзіңіз эрп ашпайсыз? Эрп жігіттер ашайын, иә. Кеш қалдым ғой жігіттер, это аккаунт басқа жорада еді. Содан кейін алып, кеш алғаннан кейін аккаунтқа енді қараймын. Это стрим ашу үшін ғана үлгеріп отқан жігіттер. Стрим ашып зорға үлгеріп отқан кеште өзі. Бүгін ғой тек білмей қалып ерте келіп қойғанымыз. Стримді ертерек ашып жібердік. Қараңыз жігіттер, сағат 11:30, бірақ біздер 2 сағат 53 минут стрим қылдық. Ол деген, біздер 9-дан бұрын стрим ашып жібердік деген, елеп қанша уақыт стрим қыламыз? Значит, минимум 5 сағат стрим болады екенбіз, иә? Дайынсыздар ма? ID пароль жігіттер, қазір тастап береміз. Сіздерді лайкты смело баса беріңдер жігіттер, рейдке шыға береміз. Так, ID пароль қытықтан келеді, ID пароль таста. Легенда топ, да. Давайте, жігіттер. Давайте, жігіттер. ID пароль келдің тұтма. ID пароль келді ма? Жігіттер, не болды? Топ, друзья, қабылдаш, сөйлесек атушы. Рустем Абдулаев. Легенда топ, друзья, қабылдаш, сөйлесек атушы. Легенда топ, друзья, қабылдаш. Неге сәрткін друзья қабылдау керек? Рустем Абдулаев. Легенда топ емеспін мен, ритмамы ғой. Легенда топ өздерің бала ғой. Что-то мен өздерің балаға тиіспен жігіттер. Давайте, жігіттер. ID бер жүр. ID что-то келу керек, мен де күтіппін жігіттер. Мына жаққа келдім. Мен жаққа келген екен жігіттер. Мен де тайран қалаттым ғой. Тым дұрыс деп жігіттер. Көрдіңдер ғой? Рак. Мына 3-ші матч па? 3-ші матч. Эрангел ID 333 23 барлығы 3 тек 4-ші цифры 3 емес 2. Пароль. Зачем құла көріп жатыр? Ол просто так не ғой, ойын ғой, это как эмоциямен кетіп қалған жар, олар ондай бала емес. Арқайын не ойнай берің, жігіттер, оны кеулігіңізге сақтайтындай. Висеп еспортқа, именно мен Висеп еспортқа жауап бере аламын жігіттер. Смело арқайын барып жора деп сөйлесе берсеңіздер болады. Неге қолақ қылдың деген затар жігіттер, ол именно білмеймін. Қолы кетіп қалған жар жігіттер, это как қуанып ойын ашылған қайты. Тым ондай емес жігіттер. Кеуін алып тек сақтайтындай жігіттер. Обидно да бір. Болды жігіттер. Дым емес. Арқайын барып сөйлесеңіздер болады, ондай сөйлесіп, бүйтіп сөйлесеңіздер керек емес. Ол балалар нормальный балалар, Висеп еспорттың. Әрбір игрокына жауап бере аламын. Висеп еспорт и потом қайсы команда жауап бере аламын. 95 регионға жауап бере аламын. Қандай балалар екеніне. Одан кейін қайсы команда жауап бере аламын. Айтайын ба жігіттер, және. Арқайын смело бар сөйлесе беретін команда және. Хантерлерге жауап бере аламын жігіттер. Өзіміздің. Әне кеуліңізге алмаң өзір алған. Айттым ғой жігіттер, өзіңізге ұқсаған нормальный балалар. Арқайын. Өзімнің именно жігіттер. Өзім жауап беріп атқан командарым бар. Оларға бір айтсаңыз өзіме алғандай боламын жігіттер. Өзіме маған сөйлегенде шаманың как айтқандар болса. Еба сразу кіре берем жігіттер. 28 жер. Давайте жігіттер. 3-ші матч әзірде.
мынау қазірде неше болды? Мен 25-55-те жүріппін ғой уақытты, еба. 25-55 ме жігіттер, так нормально қателесіппіз. Мен 40 қуатпын ғой жігіттер. 40 деймін да мына жақта. Уақытты алжаспын жігіттер. Кіре беріңдер, толып қалса кете береміз. Еба, шаршаппыз, болды жігіттер, барлық бір темпке түсіп алдық. Енді сіздер айтатыным арқан болып қалмаңдар. Енді практа урокlarımыз барлығы болады, себебі сізден үзіліп қалып жүреді. Все, брат. Ничего, все былай по душе. Брат, 23 слот бір адам кекетін, біздерде 3 адам бірдей тек. Бірдей тек болса кекет аламыз. Себебі жігіттер сіздерге айтатыным, тазадан кекелер болады. Теклер бірдей болып тұрған жерге барып тұрмаңдар, бізде сондай не бар жігіттер. UTF капитан. UTF 23 слот, UTF кек. Так. Так, мына жақтан мындай. UTF капитан тезірек шығып кет, сен кегет деп айта жаққан қалқам көріп тұр ғой, біреудің слотын тұрып алғансың. Ешқандай бірақ претензиям жоқ. UTF капитан, сен біреудің командасына барып тұрып алғансың, ол қыздардың командасы. Олардың тегі бірдей, значит, ол 4-ші игрогі бар, олар жалып етіп отырыпты. Окей? Сондай кекетемін жігіттер, айтып, мен алдына. YouTube сұлтан басқа жаққа өтіп қыламын. Жолдас бабышем, давайте, легенда топ. Көрдің ғой, UTF, давайте, UTF-ті кекет жөр. Біреудің командасын тұрып алған. Давайте, кейінгі матчқа кетуіміз керек жігіттер. Так, жігіттер келдік пе? 94 игрок 23 құрақ, 4 минут уақыт бар. Дегенмен біздер уақытта қысқарттық. Сондай уақытынан бұрын толып қалып отырыппыз жігіттер. Тезірек кіруіміз керек. Қазіргі матчқа бірақ есат жоқ, сіздер активті айырып тастасаңыздар жігіттер. Кіріп ғой, так как сіздер неге затқа қарап пресс қоямыз? Ол лайкқа қарап қоямыз жігіттер. Сіздер бір емес, бірнеше лайк. Именно сіздер жігіттер қанша лайк жинай алсаңыздар, бірге как лайк басудың фишкалары білесіздер ғой жігіттер. Соған таярланып келіп, давно өсіп кетсек, это әрбір матч үшін әріп қоямыз. Егер одаям актив болып кетсеңіздер, және де
әрбір матчтағы әрбір игрок үшін меріп қоя аламыз даже жігіттер. Серьезно жігіттер. Соның үшін баса беріңдер. Актив бар, просто так стрим үзіліп қалып жүріп еді жігіттер, сол үшін ғой. Айттым ғой. Асықпаң, біздердің балалар кезде айырады деп. Сенем ғой себебі. 23:40, 3 минут қалды жігіттер. 3 минутта 3 игрок кіреді ғой, иә? 20 слот, гасикл кек. Неге кек 97 игрок болған кезде ешкім кек етілмейді жігіттер? Болды, формаға кіріп жатпыз. Турнир жігіттер, иә? Сіздердің енді ойындағы формаларыңызды салыстырамыз алдыңғы ойларыңызға қарағанда. И біздер Қарпақстан абыройстердің қолыңызда. Позоров болмау керек. Мима шақырған уақытта. Әр кезде финалда мима шақырам жігіттер, соны әдет қыла берейік. Так, болдық қой жігіттер, ә? Смело. Так, давайте. Так, барша көмекшіліктер, давайте лайк баса беріңдер. Да, 3 слот, 3 ник бірдей болса өтпеңдер жігіттер, әне? Ол командаға орнына бар. Себебі игрок бар, командалық ойын көрсету керек. Турнир үшін таярлық жігіттер, практиканы. Так, 100 игрок или картамызда. Жайлуда игрокларымыз. Қарпақсыла деп толтырып тастап. Деп толтырып дем алмайсыздар ма жігіттер? Солай денсаулық жақсы ма? Мен рахаттымын. Чё там, братан? Аман ба? Танимын ғой, братан, танимын ғой. Давайте. Братан, саған штраф, дизлайк саған. Анда че жігіттер. Нева. Пиха. Мектеп келуде. Мектепте қайта жақсы көріп ұқсайды. Чоттан, батан, баршылы, ассаламу алейкум. Жақсылар ма, амансыздар ма?
жігіттер, сразу. Жақсы, Аллаға аман бол, братан. Аман болсаң бол, братан. Құдышы. Кеп қабарап тұр, жоғып кете бермей. Ал, файтларды көкесін көреміз шектер. Бұл жақта жыбыр. ККС, доктор. Естеп жүр. Еба. Камканок, Шержат, доктор. Барлық командаларым жоғалтылыстар бар, күштер тең. Екі команда ируқларына 2 ноктан бар. 3 ноктан да 12-ші командадан. 12-ші әмде 13-ші командар бір жерге түсіп қалды. Қандай? Күштіге бұлай. НКК Шержаттың қолында. Бірге 2 жағдайда қалып атырды. Тұрғызу мүмкін емес. Тұрғызу албайды. Дегенмен нок. Болды, күштер тең. Давид ете алмай тұрды. Фол минус. НКК ирокларында жеңіс. НКК Кингс ирокларында алдың ойында. Топ 1 жеңіс еді. Әзірге матчта бірінші файтында жеңіс көрдікпіз. Көреміз ойын ақырышығым не болады. VCF Sport, King, Bo, Mafia, Шайх, VCF Sport'та әзірде. Олыста Тайн, Ажир, Джагас, Трайнджер, Хабиби, Век, Пари, Бо, VCF King. Қарсыластар күшлі болады. Екі команда күшлі. Квами. Бұл жерде жігіттер анығырақ айтсақ 22-ші, 8-ші, 22-ші, 11-ші, 18-ші, 6-ші. Бір емес, 4 команда жиылысуда. Аралғашылар сақланды. Ақылмен ойнайды сияқты енді ближний бой Пачинкиде әзірде толықлай файт көреміз. Алсызда лайк күтеміз жігіттер. Вот на выходе идея наш шпикер. Әзірде призовый сумасшедший. Колмером. Карикен. Элис. Алексбой. Филасиус. Монах. И көріп қалды бұл командадан. Fire. Самис. Perfect. Аура. Закойнок. Еба. Алексбой. Қарап тұрмаса керек. Смокер. Реакция шоу. Это путкем сақлап отырға ол жақ. Жүзі тығыз жайласқан, ешқайсы күрек шеттен қарап тұрған жоқ. Барлығы бір жерде. 23-ші, 19-ші, 2-ші, 7-ші командадан файтлар. Стелза жиктер контент мейкер әзірде 4 киялы қылуда. Смокер, Закой, Баунти. Шикалат. Ого. Опасно. МЧСтен қатында хабар келіп жатыр жігіттер.
Да, минус. Цезарь басым. Садам не қуатсың бүгін 9-дан бұрын басанды ғой, что там не істеватсың сен? Ебать, Садам. Әйтеуір адамның ортасына ірік салу, біздерде стрим это қызған бүгін уақытында бастады. Ты че, бүгін сөйлемейсің ондай? Ебать, кеше айт, стримде там не болмай, басамай жүрсің. Бүгін ете басам да. Ебать. Юхлап, ендіге батырсам. Цеза, давайте, Цеза. Давайте. Бармақлар үйреп қалған ғой негатив жазуға. Санда. Еба. Бүгін не істемегенде кетіспей қалды. Цеза, давайте. Че там? Келе. Во. Алды. Цеза жігіттер алдарыңызда. О! 6 килл. Цеза бірінші мәрте сенің ойыңда файтларыңды түсіретін байқап отырсың ба? Сен стримге түсірмей қаласың жігіттер. Ең көп килл қылған уақытларында, ойын ашылған уақытларында Цеза білмеймін біздер стримде түспей қалады. Бақсам бір жастағат алдым да. Ева. Цеза, давайте, Цеза. Шагабу. Күшіген ғой. Болды. Цезаға деген басып тосылса керек. Висеп еспортта сол жерде екен ғой. Жасек бұрған ереке. Топ. Давайте. Fire, висеп еспорт. So, perfect. Fire. Сабин. GG. Ага. Цеза командаласымен бар. Реак файтта. Күштелі висеп еспорт. Самс. Азыр файтын көкесі улайды. GG. Я игрок подним, что-то я командасы жоқ. Брат. Fire минус. Енді. Өтіп қарғалпақ. Цеза кетіп қалды ма не? Сөз. Атам мен ауырам. Вот. Смол ізі бірін жүйтер, өшіп тұсталтын жоқпын ғой. Қалпақ сылады. Бергі дайды. Жібер! Қалпақ қорланды ғой. Висеп еспорт. Енді брат үйроклар да келді. Бұл жоқты Акмач. Пемида. Kings Power. Анора. Шыңғысхан.
Senpai, Шыңғысхан, Наполеон. Бонапарт, ақ болып кете беріңіз. Келді. Фемида ақыры. Ай, ондай трюкларын сеткізіп қоймайды. Балалар қазір формаға кіріп кетті. Формада алдым айкымен жүретін чекелдер біздердің балалар. Қазір формаға кіріп оған абайлы боласар. Висек ереке. Ақырғы үміт бұл жақта. Висек еспорт. Еба моч. Братик ол қара үшкел. Жақсы. Курбанов, Яркол бізде бар. 85 регионда бар, МКК да бар, СС бар, XS бар. МКК, Kings Power, Дима, Мультик, PG, да? Kings Power, давайте. Там Stranger, давайте. Жігіттер ұйықтап қалмаң. Бірақ осыған соң вау болады. Вау дейтін ойын болады жігіттер. Бірақ осығаннан кейін. Кіріп үлгерген ойнайды оны жігіттер. Это қызық болады. Кавер. Black. Voilà. Et hop, there. Енді сол вариант істеймін ғой, толы болмаса. Толы болсам істеймін көрем. Бұл түтті. Газ. Жда, секунд. Так, он бір команда жима жетіге. Дима. Так, это порно другое. ОСС. Так, нормальный файт курсик. Брат, клон иду кора.
Что там? А, так, Windows продає, мілтик.
Не қалды? Ебать, что-то в нюке да? Так, ойын ақыры жеті команда 17 игрок топты көрек, топтың өткен ОСС Кавалске. Так, Кавалске, давайте. Бака брать. Так. Давайте сейчас лайк планировка. РК, да, что-то. РК, что-то мен брат планировка тарaf немейіз қошыратылды. Әзірде 10 кил мен брат планировкалары басуда. Газыны бер. Ол жақта Panda Gaming'нің ұйысылары салып берілді. Камка, Лубек. Так. Давайте, ежики, давайте. Мультик. Баха и как Баха сіз брат кланировкаларында Panda Gaming, PG. Давайте. Айдос, смайклами айдосы, қатым жер Баха брат, айдос брат кланировкалары Ерлан ханде мультик. Ерлан нок, мультик. Сюда. НКК ирокларда. Нок. НКК қарауда еді, бақылауда еді, НКК пайдасына істейді бұл жақ. Ашыққа шыққан жағдайда.
брат кингартын ашың бұл жігіттер қазір келді ғой. Шағырып қалды жігіттер қазір. НКК топ кетіпті ғой. Серьезно жігіттер. Так, жігіттер таймыз ғой. Кейін карта қандай не болсын? Мейрамар карта кете береміз ба? Пак дальше давам етсін ба жігіттер? Так, атак біздер тайын. Бұқтық жаңа қағырып жігіттер. НКК Шерзат, Майдулла, Камка, Лолбек. 11 кел, топ-1. Жақсы. Так, ойын нормально. Так, НКК 11 кил. Топ-2-де 95 регион. 4 кил. Ита Аликов, Ковер, Ковалский, Джагуар. Ойсы самда Ита. Топ-3-де 6 кил. Ковалскийден 6 кил. Брат планировкалары Лилат, Шака, Азго, Бака. Жаман емес. 12 кил топ-4-де. Сола, Мотик, Ерлан. 3 кил топ-5-де топ-6-да болса. Дима, Драго, Зоко, Гоч, 1 кил топ-6-да. Топ-7-де болса Ярко болып есі игроклары. Ересер оқырмен бірге 5 кил. Жақсы ойын көрсетті. Топ-8-де Блак игроклары. Біздерге белгісіз таза команда. Топ-8-де Блак. 3 кил менен топ-8-де Блак. Жака, Шыңғысхан, Анура, Мут, 3 кил топ-9-да. Kings Power. Столып айтқанда Стрэнджерден 5 кил. Топ-10-да 5 кил өкші. Исефия Спорт 7 кил топ-11-де. Акмет клан игроклары Kings Power мен бірге 0 кил топ-13-де. Топ-34 МКЗ. Темали 3 кил топ-14-де. S4TS НКС 4 кил топ-15-де. Fire игроклары 5 кил. Хантерлер 9 кил. Так. Жігіттер. Еба. Fire игроклары 5 кил. Хантерлер топ-16-да. Так 9 кил. Аяусыз қырылды ғой. Fire. Хантерлер, Брат, Исефия Спорт, Пачинкида. Булак. Кёс, Карыкен, Эрекс, Алекспой, Монах, 1 кил топ-18-де. Исефия Спорт 6 кил. УТФ, КР. 1 кил топ-20-да. Фари, Босс, Бип, Хабиби. 2 кил топ-23-де. КР 95-аса 0. Топ-22-де КР ТД, ККС 0. Бро игроклары топ-23-де. 3 кил. 05 игроклары 2 кил. Эпилон 1 кил топ-25-де. НКК игроклары болса 11 кил менен топ-1. Таймыз ба жігіттер. Кейінгі матчқа давайте лайк басып отырамыз жігіттер. Давайте да. Сенрік брат кейінгі артына нашың болды. Болды жігіттер. Қашамыз. Тайым болсаңыздар болды. Уақыт жібермейміз, Сіздер де жігіттер 3 дана лайк жұп қыл жіберек. 157 лайк. 157 лайк қыл жіберек жігіттер. Еба так 157 ғой. Соны 200 қыл жібер алғаныңызда жігіттер сіздерге РП болатын еді сол матчта. Серьезно жігіттер. Бірге алсаңыздар. Және давайте бірге көрсетсеңіздер, это как мы взяли подарка. Көп. Что там, давай лайк басып отырамын дедім. Что поделать? Сенрик, что там? Так. Неге сегодня Америка? Европада? Так, 3 күн қалыпты жігіттер. Регистрация өту керек екен, Что там ойнап тұрсақ па? Сезар, не дейсің? Ева. Бригада.
Olmaz. Golden, Maga. Malaga. Что-то. Давайте, жігіттер, бір жүз елу жеті лайк қосса, оны 160 қылып жіберейік. Давайте, жігіттер, лайк басып қолап отырайық, қане. Нормально болып кетеді бәрі. Бүгін бәрі жақсы. Участвует в матче дейді. Сразу матчқа кіріп кеттім, друзья, доступы. Так. 8 минут алдын келген запрос енді келіп отыр. Так, друзьялар, сразу көрдіңдер ғой. Портал игроктан друзья кетті. Сразу бастаған кезде сразу көрсеңіздер болады. Что там екшін перекіп қалайық па? Топ, ашпай тұр лобби. Матч ашпай тұр. Что там аз біреуде кеп барады. Қазір ашып тұра бер. Қазір неғам кірем. Тасадым ID пароль болды жігіттер. Қалай бол? Потом қалай бол деген қалай сөйтіп? Сев қайда? Висев. Жоқсың ғой? Мен спортназ қойдым. Бұл алмай аттың ғой? Что там жігіттер? Игорь, очевидно, все покрыты. Қазір жігіттер, қазір мен кіріп шығамын қазір, келін деп айтам, суық болсын.
Алло, ребят. Да. Кірдің ба? Әлбетте. Әлбетте келдім. Еба. Қалай? Газ қойып тұр, газ қойып тұр. Газ қойып тұр. Қоя тұр. Қоя тұр. Так, мен кімді айтам? Бәрі, орындасыз. Давайте, арғы. Что там? Чат, давайте, актив отырамыз, давайте. 160 қыз жүрек жігіттер, сразу басалады. О, ойнеп қоя. Так, оуды сәл кейінірек ойнаймыз, ja, жігіттер? Қаз. Не алда ребят болдың? Чек барсам болды? Алло, бір белгі беріңіздер. Зараз келгенде ғана. Алло. Есептен қуып жіберіңізші. Nasıl mükemmel? Olmamışlar. Çok oldu da. Что там? Киіз қойдың ба? Что, var mı ya? Konuştur mu? Еба? Evet. Кетті ғой біржан? Еба, нормально? Rıza, attırsan ben Rıza. Да. Geldim. Sen o hatta. Бля! Не укет нổi. Бля! Шейх! Можешь я буду пикать? Мына адасы кім болып қалды, сен шақырып жоқ қылыңа. Еба! Болса болсын. Болмайды. Мен мынандай қойым ғой. Тоже так даже сразу ғой қабылдай береміз. Стрим бастап шығып отырмын. 12 адам. Нормально. Так, не жібереміз? Бұл жерде сіздер. Қазір айтып отырсам, сразу тайм тұрыпты бар. Түсіндір лайк, көрейік, ойнашыш көрейік. Что там, братан? Жорабай, қалай? Вот, сен ойнайсың ба, қандай болғаным. Жақсы ғой, что там, Жора? Қалай амансыздар ма? Го, Мирамар, карта ашылды, енді го. Давайте, жігіттер, карта ашылды. Карта ашатын мадам не деп отыр ғой? Да. Что там, братан? Қабылдап отқан, что-то? Что там, братан? Салам алейкум. Нет, ты тут емес. Нормально, братан. Қайсы, қабылдай алмай қалған ғой мен. Қайсы кісім екен? Кас. Секундочка.
Аккаунт артына алдың, сен бұратың бар еді ғой. Что там? Мельс. Қайсысы? Мельс емес пе жас өрген? Динор, что там? Қалайсыздар? Дәл практа ойнайтын балалар ғой сәлмен. Так. Что там? Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Не ба? Қарап отырмын. Вот. Қазір комментатормын ғой, дорогой. Комментатормын ғой қазір. Матч таусылсын, ақырғы матч бар что-то. Сол матч атылған не ойнаймыз, давайте, сен де кірсең болады. Так, жігіттер. Что-то матч ойнаймыз ба? Матч. Біз енді бәрі қарап бақ сөйтіп. Бүгін нормально это как бүгін 1000 просмотров на қойын. Одан кейін өшеді до конца. Бүгін нормально. Я екі рет түсті ғой жату, мынандай да, именно өзі жүргісі ма? Еба, не өкітте? Брат, Қаратау сыйла деп айтым. Қаратау сыйла. Сен де ойыншы отыр жетегенсің ғой, Еба, молодец, Қаратау сыйла ғой, так. Ана түсіп қойған жер. Команда против вообще за команду. Тамрет. Так, жігіттер, брат, лобби ашко, Мирамар карта ашын, ләй жолса шақыр жібер. Бұл жігіттер шақырамыз, болмаса өзің орнашайын ба, бір айлық лобби бар. 15 қосқанда, жігіттер, 15 қосқанда дейін. Бір айлық лобби. Бірақ менің шақырдым. Так, мен емес, кім бұл жерде? Легенда топ ашатын еді ғой, что там, қақи топ? Ашат, шақырып қазір. Болды, жігіттер, өтуші. Да, екі рет көрінді, ана аккаунтта hem кірдім, сразу көрінді. Мәселен, қайтсе болады. Ана аккаунтына кірсе көрінеді, шейхтің. Что-то не кіріп көрсің ба? Міне, аккаунтына кір. Як, нормально. Мен екі рет көрдім, мәселен. Және көрдім алыпты. Ара. Я көрінбей алып, шығойды. Кеттік жігіттер. Қазір біздің құдалар кететін балаларымыз бар. Что-то уақыт кетіп, давайте легенда топ. ID пароль бер сразу. Мен не беспокоить, ты өшіп кетсең, убраться спокойно. Да, смело шақыра берсең болады. Легенда топ. ID пароль бер. Давайте.
дегенде топ міне келді жігіттер. Вот жігіттер. Давайте жігіттер, что там 160 дегеніңізді тап қойдық қой, давайте жігіттер. ID пароль қазір келеді, сразу салып жіберемін, тастап жібереміз. Сразу. Еба. Так. Пукчат. Пукчат, да? Письма. Пукчат. 378, 29, 32. Жігіттер. Бұл Праг 4-ші матч. Праг 4-ші матч, Азия. Праг 4-ші матч Мирамар. ID 378, 29, 32. Пароль. 1. Старт. 0. Жігіттер, уақыт қойдым. Смело кіре бересіздер. Уақытынан бұрын болса, старт кете беремін жігіттер. Давайте тезірек кіреміз. Білеміз ешкі өтті. Нормально. Ой, изи ғой біздердің балаларға, бір жалпы слайд. Жігіттер, бүгін 200 қол жіберейік. Нормально болады бәрі. Так, уақыттың бәрін қоямыз. Чеки. Кіре берсе жігіттер. Что там шейта тезірек кірдік, қане. Тезірек толып қалайық, тезірек кете береміз. Ешкімге айтып бермедім, кіріп кетті. Бәт, неге кетіп отыр? Ешкім кетіп отқан жоқ па өйтіп, не аман жігіттер. Сал жаман. Берместен алдын көргенге. Қайдан білейін? ID пароль берместен алдын көрдім. Вот. Кіре бер, арқаны үлгересіздер ғой. Байқамаған ғой, түсінбеушіліктер болған ғой. Зән жоқ жігіттер. Барлығы төменде 11-ге кіріп болдым.
Так, уақыт болған кезде бастай берсең болады, мында келуде. Старт. Жиырма игрок. Давайте тестим жігіттер. Кик қылмай ақ қоялайын. Плей жоқ. Плей жоқ та жігіттер. Это как бұл жерде ең нормальный мүмкін барлық жиналған. Өсін тестовтар барлығы. Плей жоқ. Басқа слот оқ емес па, неде басқа жетеді? Білмеймін, басқа жетеді. Адам бар да. Давайте 23 игрок. Гоч, Але, Мирис, Фари, Вип, Ценрик, Джака, Монстер, Карла, Джаско, Кинг, Висяфия Спорт, Фул, Тулман, Соло, Халиф. Жігіттер, или уақыт смело бар, или 7 минут уақыт бар. Бұл жақта 5 минут бар, уақыт что-то маз беріле берген дегенмен де. Уақыттар бар. Давайте, жігіттер. Сен айтқандағы. Так, сіздердің айтқаныңызды жігіттер. Сіздермен келісіп, как өйтіп, сені қолдағаныңыз арқасында, біздің ниетіміз арқасында бірге осы жерге жеттік жігіттер. Елі де өсеміз. Каналға болуды ұмытпаңыз. Сіздің дауысыңызды оңға Вау қылып жібергенде, жігіттер, вау қылып жібергенде, там осы Мирамар картасымен де вау қылса болады жігіттер. Как PUBG-ге, как осы лоббиға кіріп қойып, затланыс таярлай берсеңіздер болады жігіттер. Уақытты көбірек қоямыз, кіру үшін, это как өзі белгілеген уақытымыз бар. Сол уақытпен жүреміз әдемі жігіттер. Адамның героғына қарап картаям өзек кетуі мүмкін. Нормальный бар. Нормальный. Еба.
Жігіттер уақыт болды. Старт. Бірақ микро көде. Микро бар жігіттер. Қазір келін. Микро орында. Просто так мен орында алмай қалдым жігіттер. Мен баяғы латмос қайттым ғой. Вот жігіттер. Давайте. Кімдер бар? Мирамар. Чома. Али Успанов. Келе бер, от души. Кім болсаң зарам келе берің. Главное, сыйласың болса болды бізге. Қалғана. Қалады. Так, жігіттер. Вот жеті ғой. Ра. Еба. Парвазыңыз қайырлы olsun. Не бар? Так, матч қайтамыз. Нормально. Вот жеті. European Miramar. Картада ироқтарымыздың жағдайын көрейік. Мультик, Ерлан. Сан Мартин, Висефия Спорт, брат, 95 регион. Яркая назарда бөлек. Елпозуда ойыншы 37 Альфа да бар, Тяга да бар. Ала Каверия, Инс, НКС. Сенрек. Бар. Баха, НКС. Давайте житель. Висефия Спорт, Ерке. Кинг, Топ, Шех, Ерке. Давайте. Экспар. Брат, клонирую пора. Висефия Спорт. Весь регион. Так. Программ брат. 12,36 euro пенен. Мирамар картасында. Так, одан жігіттер бізде ең арзан, ең тез, ең сенімлі, ең берекелі юз бізде жігіттер. Сразу кіре бересіздер. Так. Давайте, жігіттер.
Так, содан кейін болды жігіттер, уау ойнаймыз. Содан кейін жігіттер. Кетіп қалмаң, уау ойнаймыз. Так, VCF әзірге жігіттер. Ебать, VCF Sport, 95 регион. Дауыс барлығы саз ғой жігіттер, дауыс шығып тұрыпты. Давайте плюс белгісін басып жіберейін, қойдайды. Инфолдерлер жасап. Лилард, брат планировкаларда бар, VCF бар, 95 регион. Монстер, Карла. Қарғын, Сотами. Так, 15-ші команда бар, келді, 95 регион. Шайық подарка олacak бұлар үшін. Брат, Кинг, Лилард. Геонок. Что там, не өкітті? Монстер. Брат кланировкалары, 95 кланировкалары дәрігіне мен қошырдылы. Айназар. Еба. Қаяқтан кеп атыр деймін. 95 регион. Әмді Айназар екен ғой бұл жақта. Екі леганда бірікті. Еба, Айназар. Қарап бермейсің ба? Қарап бер. Салам алейкум, ата. Уалейкум ассалам. Марс, салам алейкум. Давайте, изи ғой. Келің, бірге ойнайық шетер. Келе берің. Эмер, Жаско, Карло, Монстер, Кинг. Окей. Куда? Декстро, Дино, Али, Мез. Ярым түнде жетерім. Неге ешкім сеп қалды ғой? Пүйте ташып өп кетті жетер. Так. Салам алейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Че там? Вот қазір. Так. Илек. Рейдипа, что там? Баршиға салам алейкум жекшер. Чеке. Пари салынды. Жақсы шүкілер. Қалай оңасыр ма? Марс Құрбанбаев, это Женя. Окей. НКК.
Dextro. Куда? Окей. Жігіттер содан кейін вау ойнаймыз. Вау, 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 вау. Или буткемп ойнайық, иә? Жігіттер, буткемп. Нормальный барсыздар ғой, да? Бармыз деп жігіттер айтып жіберің қане. Біз соны қарап, буткемп жібереміз. Буткемп ойнайық, реакция жасау көрсетеміз. НКК. Мәселе контент жігіттер. Контент жаратасыздар сөйтіп. Ұйықтап қалды ғой. Так, жақын арада что-то дауыс естіліп отырыпты. НКК. Декстра, Монстер, 95 регион. Кинг минус, Монстер, Карло, Джасик. Джаско, да? Барымыз, ойнайық. Вот жігіттер, қазір кіріп отырсыздар ма? Вот тазы кіріп отқан болсаңыз жігіттер лайк басып қойыңдар. Это как нормально. Өзіміздікі ғой жігіттер. Кім басып отқанынан біліп отырайын. Сіздерді давайте мен бармын деп қойыңдар жігіттер. Барма, что там қойсаңыздар. Мен де дәптер ұршықпен жазып қоямын жігіттер. Міне актив болсаңыздар, модель бізден айналсын, сізде айлансын деген. Что-то бұл жерде мен Қарақалпаққа жем деген үйрек бар. Онда ше біздермен ойнайды. Мен модель берем бұған. Сенем. Себебі көптен бері көріп жүрген үйрекларым болса, нормально, сразу модель беріледі. Как шержать. Навала нормальный деп. Crazy. Шержать. Карло. 95 регион. Алды. НКК. Минусқа ұшыратылды. Ахавьер кетті. Көз алдыңызда. Алдышы жігіттер. Давайте. Мелес. Динор. Али. Декстро. Тағылар аштық. Таулар астық. Үйге қаштық. Деп, Нақ. Айттым ғой мен, таулар астық. Үйге қаштық деп. Ева, Мельс, Нақ. 95 регион үйреклары. Да. Оплей үйреклар. Монстер. Декстро. Карло. Содан брат, балалар актив болмай тұр ғой. Актив қой жігіттер. Сағат 1 болды ғой. Нормально. Сен стрим нормально орнатып отырыпты. Бүгін көз тимесін алдыңғылардан кешегі ақырғы күндерімізден 2 есе актив бүгін барлығы орнында жігіттер. Және өсеміз құдай қаласа. Даке. Кәсідан мұсылман. Хажиме. Тік кеттір ба? Давайте. Пенге жігірма жігіттер. Что-то не көтті. Сенрі. К. Мен шерман деп тұрға жігіттер. Жоғарда. Текстура. Это суретке түсіріп алып қойайын өзім. Даке.
Carlo. Алардың актив жетер. Дұрыс емес. Әрекен жігіттер, міне зор деген қосып қой жігіттер, давайте. Ақырын шегін барамыз бірге. Carlo, Monster. Екі дана игрокымыз қалды, 95 регионнан. Что-то бұрып көрді ғой. Ол пас қой. Кума. Карло, өзің газ. Гот. Сигма скват игрокlara. Гот, Зоко, Кинг. Сенрих. Давай. Той бұл жақтар, Что-то 28-68 кетіп па, кейінгі ойын. Что-то игрокlarымыз бар еле. Буткем жіберетін құсаймыз, буткем жіберек. Потом жібереміз, Сәл кейінірек жібереміз. Что-то азы көрейік па, ойын таусылуына қарап. Еще будет, да? Ассаламу алейкум, экстра, да? Афганцы, что там? Алейкум ассалам. Баршаға ассаламу алейкум. Еще, да? Еще болады. Және болады. Сенрих, давайте. Біздерге файт көрсет. Что-то отырыс болмайды ғой, Сенрих. Сигма скват, яғни қасқырлар деп қойсаң, өзің ат қойып ала берсін, кім олар. Гот. Так, әрекетте. Карло, 95 регионлардан әрекетте. Қарсыластары келді. Тоқсан бес регион изи алып кетті ғой. Давайте, да. Тағы қазақ браттарға ойын көрсетсін. Болды. Қазақтар келе ма? Давайте. Буткем жіберек. Қазақтар келсе, нормально көбірек келсін. Харлпа игрокар мен қазақ игрокар бірге буткем жібереміз, Ешқандай не жоқ. Азетов қалекенше университет смело. Біздер өз сондай мимадос қалыппыз. Окей. Да, бұл екі командада 95 регион командасы игрокlara Карло Монстер, Кейта қалыспайды 95 регион игрокlarының ішінен. Әзірде 5 команда, 8 игрок. Сенрих. White бұл жігіттер. Өзбекстан, Жанат Макан. Так, бір игроктан, бір игрок өткен уақытта, текстура солай. Будем те враг больше, так он думает. Год.
Еба, жігіттер, ойынның дауысы жоқ деп айтпайсыздар ма? Еба, отыра бересіздер, ә? Ойын дауысы жоқ екен ғой? Барлығы нормально еді. Айтпайсыздар ма, жігіттер? Так, мына жақтан қайтарып қойын бағана жігіттер. Содан бері тұра берген ғой. Айтпайсыздар, ә? Еба. Шақлардың дауысы бар. Басқа дауысы бар жігіттер. Карло. Тазлауда. Сенрекка. Еба. Так, барлық дауыстар жігіттер, барлық зат әмесін ұғырлық көппіз қой. Сіздер айтып тұрып керек жігіттер. Солай ма бақ көріп отырмыз ғой. Еба. Отыра бересіздер, ә? Молодец жігіттер. Молодец жігіттер. Давайте, жалғыз бақ қойған, бұйрықыңыз поддержка көрсеңіздер болады ғой. Бірге картып деген, я. Тут команда Джага бар, Сенрих, жалғыз бұл жақта SS, Sigma, Scott, әмде. 95 регенеруқлары. Ауырлы басым как. Нормально. Так, на файтлар бөліміне жинап ауырып кетті ғой. Сенрих. Тинг, SS. Зико. Көрдік. Че там? Қалай көрді екен Сенрих? Ату керек қой, жалғыз, фул опен қой, бұл жағдай ешқандай қолдан бермеу керек қой, давайте. Сенрих. Давайте, жігіттер, лайк басып отырайық, это қарылбақ любой время, любой жерде қолдап кеткен ғой жігіттер. По-любому, это мен де қарылбақ болған ғой деген ғой жігіттер. Мен де қарылбақ болған ғой, давайте, сіздерді қолдап кетіңдер. По-любому жігіттер, мен де қолымнан келген жерде қолдап отырамын сіздерді. И попо батылда бар, популярность атастап қойсаңыздар, отношение жігіттер. Сухой отып кетейік, сухой жігіттер. Джага. Так, екі жалғыз, что там? Картаны арық шетіне, берік шетіне келді ғой, сразу, Давайте, сенікі қойына жағдай, Хотя осыны атчиш, Сенрих, что там? Бірақ үсі игрокымыз топ ойналып кетсе, еба, қайран қалатын ем. Хотя осыны ата ғой. М16, да, одиночка, тың еттерсең, үш оқпен ұйқылайды мына. Еба, ататын жер ғой бұл. Еба, қалай жер. Жақсы, что там, алмасар ма жігіттер? Зор. Барлығы зор. Сен ойын тактикаңа 5 жеттің ба ғой? Так, что-то бір игрок көрінбей атырыпты, Кинг, God, Зико, Sigma Squad'тан 3 игрок, 95 регионнан 2 игрок. Сенрих, бұл жерде енді Зико шақ бермеге күтіп алуда. Зико. Шақа бомбылады қазір.
Қасында ғой. Иә. Не получилось, да, что-то? Минус. Сенірек, еба, ту керек еді ғой. Бағана неше шанстар келді ғой. Сол кезде ұйықтап жүретін жерім ғой. Еба. Фанатым болды, өлетін болдық қой. Кей емес, Карлос. Кек, год. Так, күшілер тең. Осы весь регион, там где Сигма Сквад. Я. Осы, Карло, год. Зико. Так, тут справа мы идем. Зико. Не ойында қылды ма? Что там, жігіттер, қанша адам бармыз? Білдір жеңі жігіттер, бұдан кейін қайсы карта? Ғизат өнеміз, сонан бір дауыспен айтып жіберсеңіздер жігіттер. Это бұл сіздер үшін ашылған канал ғой. Сіздердің қалауыңыз болады жігіттер. Бірат көп болсақ, барғызбақ жігіттер. Не басамыз десеңіздер де қазір результат естіріп боламын деген жігіттер. Давайте, чатты толтырып тастайық, жігіттер. Толтырып тастап, не ойнаймыз бәрін айтыңдар. Давайте. Буткемп. Буткемп. Сіздер қанша адам екеніңізді жігіттер соған қарап, бұлайық, не қылайық? Кіре алмай қалсаңыздар жігіттер, ешкім болып келемеу керек бізде. Иә, біздер. Результат естіреміз әзірде. Карло, КВР, Монстер, Кинг, Жаска. 95 регион қазірде 16 килл, бағанда Карло қуып жүрген болса, мынандай басқа тастарды атып жүрген болса, 9 килл қылып тастапты. Меніңше командада әзірге матчта ең көп килл болған Карло болса керек. 95 регион әзірде 16 килл. Топ 1 Sigma Squad 3 киллмен топ 2-де. Сенірек 0 килл топ 3-де. Сенірек пәм болса тоған жоқ. Джага, Хажиме, Альфа 0 килл топ 4-де, топ 50. Кей, Айназар 2 легенда қосылып 3 килл топ 5-де. Инс, Даке, Мұсылман, Дан 1 килл. Декстро, Мелес, Динор, Али 7 орында 2 килл, 8 орында МКК, КМК, МКК. Так, МКК ируқтары 3 килл. Топ 8-де, топ 9-да Пичи, Пандагними, яғни Мотик, Солда, Херлан 2 килл, Баха, брат, Мико, Қызға брат, Гелард 1 килл. Егінді топ, Кинг, Ереке, Шеф 2 килл. Топ 12-де, Стрэнджер 1 килл, Адмирал 1 килл, топ 13-де. Карло, Монстер, Кинг, Жаско
White Card почти жарысында да ғой 16 кило топ бар 95 екен. Карло 9 кило ең көп кило алған жүйрік. Форма кіріп көсіп ойба 95 жасқа ең жақсы жүйрік спасение. 95 серияға кило команда үшін тобаны алып берген жүйрік. Будка парқы жоқ будка. Давайте парқы жоқ. Вау. Бәрі түсін будка ма жігіттер? Қазақстанда мималар жігіттер буткемп. Давайте буткемп ойнайық. Да? Сразу буткемп жіберейік жігіттер. Көрейік Қазақстаннан келген мималар қандай дәрежеде ойнайды жігіттер. Буткемп тайымыз ғой, ә? Сразу жігіттер. Ашылады. Газ. Буткемп ойнайық жігіттер. Еуропамыз оға да көп. Біздің легендалар қайда? Давайте біздің легендалар. Жігіттер. Сразу келіп хабарласып берің. Лобби ашып берің жігіттер. Как біздің одан күтетін балалар барды ғой? Давайте жігіттер тез. Хабарласып берің тезірек ашып берейік жігіттер. Буткемп жігіттер. Көзің шатына қу адам что-то е. Сенрик, что там? Болды. Что там, Сенрик? Что там? Батайыныз ма? Не знаю, вот поэтому ойнамайды қазақтар қара қалпақтар сияқты. Көреміз жігіттер. Дым не жоқ, именно сыйласып қой. Келің ойнаң дегеніміз ғой. Это зерген плюс. Екі елдің достығы жігіттер. Қазір. Еба. Сенрик, что там? Микрофон бар ма? Қазір сіздер хабарласпай кетіресіздер ғой. Айманов ашып берсейші. Что там? Бар ма микрофон? Еба. Алейкум ассалам. Что там? Амансыздар ма? Жақсы ғой. Буткемп қой, Санук. Буткемп жоқ па сенде? Еба, буткемп ойны жайық. Там немалар барайды. Давайте кремс деп тұр ғой. Так. Да? Так. Қазір. Окей, монстр 95 регион, кеп кетіңші, 95 регион. Где вы қосылып алған ғой? Қазір жігіттер. Еба сенде жоқ қой буткемп, алып алмайсың ғой да? Қазір. Еба менде лобби тосылып қойған ғой. Динур айырады қазір. 95 кинг. Давайте кинг кеш. Кинг. Сразу кеш. Еба қуанатын болды қой сіздер келсеңіз. Кинг, что там? Ассалаумалейкум. Уалейкум салам. Что там? Қалай амансыздар ма? Ассалаумалейкум. Болды әзір. Менімше кинг ашып береді ғой. Әзір. Тезірек ашайық. Тезірек уақыт қате жіберуге хақым жоқ қазірге. Кейін апайын. Кинглерін ашып бересіздер ғой. Кинг ашып берсек қазір. Бар ма лоббиің? Бар ғой да? Кинг? Санук аш, буткемп жіберек. Қазақстанда мималар бар деді ғой. Давайте буткемп жіберек. Кет. Изи. Да, жігіттер, от души ашам. Кинглерді ашаса, құдай көрсе. Еба, кетек, от души.
Тангимский болды ғой мынау. Онда сөйтіп мен келдім кіріп жатырмын. Сені күтіп ғой күнімен мен келдім деп қойады. Hammasini сөйлесіп болдық қой біздер. Еба. Что Макдоналддан келді. Болды. Так. Аштым десе, Айманов, хабарласып айтсын ба, одан кейін ашады ғой. Адам келісіп алады ғой. ID пароль қаяқтан айтатын әзір біздер ашып қойдық қой, стрим көріп отқан болсаң. Сөйлесіп болдық қой. Барлығы бізге сеніп отыр қазір. Қазір ID пароль келеді сразу. Чеки қыламыз. Вау, жігіттер, вау дегенде сәл кейінірек ойнаймыз. Қазірге bootcamp жіберіп көрейік. Кейінкіден ID пароль келді. 409-773. Bootcamp. Кеттік, easy, сәкіріп өреміз жігіттер. Bootcamp. Санук. Санук картасы. ID. 409 70-73. Давайте, 0137 старт жігіттер. Кеттік қой. Bootcamp желание жоқ жігіттер, bootcamp ойнаймыз қазір. Bootcampті бітіріп алайық. Себебі еруқларымыз оғада көп. Біздер оға кіре алмай қалатын бар. Асықпай кіретілер бар. Қазірде 17 еуро қарап отырған мен әрқайсысы командасымен келеді қазір. Сол жақтар болмайды ғой жігіттер. Еруқларымыз аз бағып кетеді. Қарап тұрыңдар қазір. Bootcampте қазір. Ойнаймыз жігіттер. Еруқларымыздың санына қараймыз ғой. Ойнаймыз. Одан ойнаймыз жігіттер. Свет өшіп қалмаса, кеше точно үстінде уақытта свет өшіп жігіттер. Так өлесе, өшіп қалмаса. Деп атыр өшіп қалады жігіттер свет. Көрмеңдер, Күйдірді ғой кеше, нормально істерім. Енді дұрыстадым деген кезде. Күйдірді бұға. Ұйқылап қаласыз ау. Яғы ұйқыламаймен жігіттер, это нормальный. Алдын мынадай алып кететін жігіттер. Наушник нормальный наушник болмағаннан кейін қазіргі мына наушникпен жігіттер 3D ғой, это как просто именно мен файтқа кіріскен уақытында секундқа кешігем емес, оның үшін сәл кейінірек естемін да, именно өзім ойнаған уақытымда жігіттер. Комментаторский жалап қойғандікі ғой. Сағат 6-ларда өшіп жанды ғой свет. Сағат 6 емес, кеше өшті жігіттер. Бүгінгісін білмеймін. Кеше сағат что-то нешене уақытында өшіп қалды жігіттер. Бүгін ретбей ұқылмайды болды. Да, бүгін жігіттер от души. Смело сөйлеп отпын ғой. Дуо қой, дуо. Дуо ғой, еба, Кинг, давайте дуо ғой. Кинг, дуо ғой. 01-37. 01-37. Старт. Так, айтамыз. Дуо режим. Ой. Міне жазым жігіттер. Оқиды, дуо режимде ойнаймыз, дуо режимде. Bootcamp картасы. Давайте жігіттер. Еба, что там не күліп отыр? Ребят, ұйықламайды бар. Ұйықламайын жігіттер.
свет өшіп қалып ұйықтап қалса бәрі жақсы. Нормально. Лайкларды 200 қылып жіберсек вообще ұйықламаймыз екен. Біреулер скваттар бар. Жетер, скваттар болғанменен это как қызығымыз бізге. Скват бөлініп ойнайды ғой қайта. До режим басы. Кинг, то, Чека, Афган. Афган, давайте, Афган. Еба, когда тут или без ха? Давайте крым. ДВС. ДВС, ДВС. Кинг. Тем қарекең рухтары бар ғой, тем қарекең. Тем қарекең рухтары болса шашынап тастаймыз. Так, барлығы рухтары бар. 20 игрок. Bootcamp, до режимде. Кик, давайте, до режим ғой. Оқымай атсын ғой. Давайте, старт. 0 болды жеті, старт да, жетер. Старт дегенменен, Кинг қарамай атыр ғой. Кинг дуо ғой, Кинг. Аз телеграмда өлтірем соны. Еба, дуо болып беді, байқамадық қой. Дуо болды ғой да. Нормально. Болды, сас жігіттер. 15 тұр. Қазір матч басынан жігіттер. Барлығы нормально, барлығы норм. Норм это норм. Вот, басамай тұрым, басам кетті өз. Ничего, Ең ол. Шештер, жоқ. Қызыл шырақ, яшыл шырақ. Еба.
Так, баба. Так. Al admiral da kelуде. Я қашып кетті. Тырс соқтырмай тұр ғой. Былай қарай бұса. Нормально файт атып так. Кинг. Сигма скотч. Джага. Кинг, Джага, давайте. Джага, давайте. Адмирал. Адмирал әмді туап астан деп болуда. Беби. Беби емес баба. Естіп қойса өлтіріп мен жексар. Афган. Ва. Салам. Эмир Жасков общается. Валикум салам, что баш. Кинома асастарына. Да. Ашамыз жігіттер. Так, мәчен сұлар. 12 команданың алтында. Афган. Ева минус. Жанс. Кинг. Сигма скотч. Бұл жерден негр менен дәк ебір жытқылды айтыр. Алды, ебледі. Док қарсасы. Қарсасын командасы әзірді жоқ. Барнайш. Минус. О, монстр да бұл. Бип. Вот. Давайте год. Так. Год. Афган. Еба. Чакабум. Да, монстр минус. Бұл жақта мұсылманам дек год. Қарсасы болады зірде. Жаныма тықпа, я? Просто ешіп, да, молодцы. Ева. Минус. Вип. 0 килл. Минус. Жүдей жақсы. Афган. 4 команда, 4 игрок. Яғни барлығы солы. Барлығы буткемпте. Буткемп короллар. Орында. Афган. Вип hamde YK игрок, яғни год hamde вип. Келден год та 3 килл. Қайын. Қайсып тұрған жоққа екеуі де. Озе hamde ДБС. Бұл жақта Йопи. Год.
Да, екі техничный игрок қалды ұқсайды. Епа! Шакабум болды ға? Еба! Вот, Кингси Москвач. 4 килл, топ 1. Випха, 2 киллмен топ 2. Карнейш. 3-ші орында 1 килл. Афган 3 киллмен 4-ші орында. Дакиямды Негр. Топ 5-те 3 килл. Кинг Монстер 2 килл топ 6-та. Топ 7-те Мұсылман 1 килл. Король 0 килл топ 8-де. Акыматжан Сұлы 2. Әмде Уокес 0. Топ 9-да игрокlarımız еді. Джага 0 киллмен топ 10-да. Топ 11-де. 95. Баба, Беби деп уақытта сүрім кешір аға, ата. 2 килл топ 11-де, Адмирал, легенда топ 0 килл топ 12-де, топ 13-те, Кен Марс 0. Кей, Жабек 0 килл топ 24, топ 25-те, Сайран 95, Саян 0 килл. Год, Кинг 4 килл. Еба. Игрокlarımız, это нормально, барлықлары бар ғой. Что-то, вауға қалай қарайсыздар жігіттер? Вау. Кіріп үлгерген, кіріп үлгерді деген ғой жігіттер. Сквад, ең көп килл қылған игрок 4 килл. Даки, ең жақсы игрок. Гуат, ең ақыр килл тап командасын топ айналып бере алған игрок. Это мен кибер игрок емеспен, білесіздер ғой жігіттер. Вау сұрабасыздар ғой. Вау ойнаймыз ба? Да? Давайте, вау. Монах сұрады, Джага сұрады, вау. Так, базаран дейді, от души афганц. Давайте. Вау ма? Farқы жоқ, вау болса вау жігіттер. Вау дегенде санук емес, вау деген басқа режим жігіттер. Еріңіз аймақшы, давайте вау деп тұпты. Адам аз емес жігіттер. Это әрбір YouTube көршінің артында бір сквад тұпты. Олай қараңыз жігіттер. Это нормально. Бір жағын нормально емес. ID прал алуға тайын тұпты. Олай ғой. 28-68 деген вауды ойнап көремін сонда жігіттер. Именно мен де сіздермен бірге ойнаймын. Что там? Сен де вау өліп келдің ғой. Давайте. Жібере бер. Неше еді? 28. 28-68. Өзіңізге үйреттіңіздер айтып. Да. Қазір жігіттер шақырады. Вау режим ойнаймын жігіттер. Вау, және болады. Вау режим, кіріп үлгерді жігіттер. Біздермен бірге ойнайсыздар. Қызық режим, кіре алмай қалсаңыздар, қарап отырып, кейінгі ойынға тәйірлесеңіз болады. 5 раунд болады, бірінші раундта өліп қалып, күтіп қалған болуыңыз мүмкін. Жігіттер. Не қылыңдар. Вау режим, это қазір көресіздер жігіттер. Көріп алғаннан кейін қызық болады. Это ертең сіздер именно азыр. Қайсы карта, қандай деп отқанлар ертең сіздер жігіттер. Давайте сіздер ертең вау деп отырасыздар сіздер. Серьезно жігіттер. Вау режим ойнайық деп. Аз көресіп, вау режим қалай екен. Кіріп үлгерсеңіздер болды. 16 жүріп болғанмен аржаңыздар жігіттер. Шақырушылар бар. Қызық түрі ашын. Қызық түрі 4 команда ойнайды. 4 игроктан 16 игрок кіре алады өзі. ID пароль келеді жігіттер азыр. Вау режим. Чаттан келсе керек. 419-07-46. Кірің жігіттер. Именно телеграмға тастауымның қажет жоқ деп ойлаймын, Барлығымыз ұсы жібереміз ғой. 419-07-46. Егер орын болып отқан жағдайда так телеграмға тастаймыз. Вау режим жігіттер. Пароль 1 болады постоянно жігіттер. Әрдайым бізде пароль 1. 419-07-46. 419-07-46. Давайте, пароль 1. Қарай бересіздер, ағып көреді ғой біздердің қарекен игрокlar. Что там? Ол басып кетеді қазір.
Залетайте, пацаны, давайте. А, 4 жерден 4 команда сразу атыса береміз жігіттер. Именно бір жерден шығамыз, Қызық болады. Ауған, болды, өзім түсіндірем, командада екенсің ғой. Давайте, 11 игрок кірді, Тез көрмесеңіз, орын қалмай қалады жігіттер. Мен телеграмға тастаған жоқпын әлі. Тек иманна ютубта чатта отқолдар көріп атыпты. 419-07-46 жігіттер. Давайте тездетейік, 12 игрок. Иманна сіздер ақырын шекем қолдап отқан үшін жігіттер. ID құралышы жерде. Так, мен де тайырланып алайын. Топтан месін тайырлап. Ja, 12 игрок болып қап қойдық қой, еба, чота ме. Давайте, жігіттер. Тезірек кірейік қана. Бұндай басқашасын ашайын ба? Машина болмайды, шөптердің арасында өнерде ойнағандай болып ойнайсың, кайф. Болды, кейінгісінде, кейінгісінде атып көресің. Нормально болмаса сразу шығып кетеміз, өзгетеміз. 15 игрок, давайте. 15 игрок. Солардың басқашасын турнир ойнағандай. Именно қайсы жер енді, қайсы база, барлық жері контур базасында білеміз ғой, ағамыз это. 15 игрок, қазір кірет. Себебі телеграмға тастадым. 5 адам ішінен бір адам кірмесе, ол ұят шығар. Ебайт, уау режимнен қап қойдым деп кіреді. Давайте, 16 игрок кірдік. Изи, кеттік. Давайте, го. Жігіттер, от душина лайк басып қояғы, енді өзіміздің каналға көтеруіміз керек. Еба, 5 сағаттан көп стрим болыппыз ғой. Жалтан, жігіттер. Қазір мен вообще так настройкам бәрін нормально ғой. Да, рейд бар. Газ. Да. Танысып тұрсам жада. Еба, тұрып атырға, еғылғанымыз. Газ, мен настройдың туылы ғылай. Мына жерден турнир ататып кетеді ма? Мына жерден нормально. Еба, кім бақ қалды, Газ. Мына кеп қалған екен ғой, мына жақта, еба. Ана карта жоқ қой, ана карта жігіттер, сағырыс етіңдер. Мұнда келді мұна жақта. Шигарада екеуге тұр ғой. Азасың мұнда. Білмейм істеді. Король, обже. Ана карта. Кіріңге кеш қалыңдар.
Молодец. Thank you. Победа. Тоғыз игрок бар елде, 9 игрок. Какта победа? Ура. Монах, давайте, Монах. Давайте, Монах. Стоп. Афган, давайте. Орла жерде, қорлап. Да. Игрок паря вообще. Молодец. Опа, еба. Еба. Қазақстан қайламыз қой, бізде майна бар екен ғой. Тура. Marked a location. Ұйықтап сөйлейін деді ғой, бара. Watch out! Падаешь, говорим так. Help! Watch Ибо... out! Монах. Şivcak kaver var. Да, 29 минут или уақыт бар. Thank you. Уақытпен смело кіре бересің. Watch out! Да, біреу қалды. Ибо сразу топа. Шыгыту, сразу жанды жіберді. Да, бір игрок қалды. Демін арасында вначале, ja? Help! Watch out! Help! Help! Watch out! Marked a location. Еба! Мұны жауып жіберді анасы. Мен один очень атып отырмын, еба. Жауып жіберді қызы. Еба. Қыз. Нормально кетірек ау. Шелектен төктік қой. Ничего, житя. Еба, нормально кетірек ау.
Құр тұрып зонада жаным кетіп қалды ғой, еба. Help! Еба. Не болып кетті? Қашып кетті қой? Help! Еба, анау мияқтан келіп қалған екен ғой, мен мияққа қарап отырмын. Help! Watch out! Watch out! Алаң көп ау, бля. Оң қаптал, тұру жер, оң қапталға Славия қарап отырсыздар да. Солыңға топ керегі болып отыру. Міне қадымды яқ келіп алып кетіп отыр. Көзден оқуға ғой. Да, нок болатын. Так, еба. Бля. Өліп сонда да. Бірінші өріп түсіне надоелді. Әтесін өліп кеткен. Қауысыла қоймайды. Қуанасың сөйтіп. 35. Вообще үйде шарағым. Әрқашан. Я тихо, Керек ме сау? Топ. Чё так? Лишний қытырап атсың ғой? Иә, мен нәмәлі өрем. Оң жақ. Шашындама, 95 па? Мына жерде шөп көп қой. Mark the location. Еба, шықпай тұрың. Зона бізде ғой. Шықпай тұрың. Info verin. Точно айтсаңыздар. Watch out! Теректің артында біреу бар. Еба, сен Watch out. оқып қалма. Болмайды да ғой, еба, анау. Постоянно аптан келеді ғой мына біреуіне. Бәке, бля, специально, бля. Чисто. Алайда бір адам қалды. Бір адам анау. Жаңағы машинада ма? Еба, оған 7 кило ма, еба. Молодец. Енді бір жолға қашамыз, ә? Да. Help! Шереклеп көбір бесесің, ә? Машинмен кетіреді ғой. Сен монақ нок болдың деп айтшы. Mark the location. Мен артыма машин кеп қалды, анан тұрғызасың ба?
Мен тұрғызам. Яу, кетіп қалдым. Watch out! Thank you. Давайте, отлично. Help! Вот он, шлем нажимаем. Вот он, кіші. Knock, pull more. Thank you. I got Димда ана, supplies. турда, Димда адам бар. Алдыңда ма? Укорында ма? Еба. Marked a location. Marked a location. Knock ба? Яу, солид, сол. Help! Watch out! Топ тастап кетпе мен топ. Еба, тұрғызам. Мен өкінсің алдында, вот. Плюс шықты. Так, екеу бар, Help! Еба, қойды, айттым. Watch out! Watch out! Thank you. This way to the play zone. Help! Sana izleriz. Sola. Gel abi. Еба, бля, мынау, жатып алған жерін қарашы мынаң. Сізген итпен іздетіп алмай қалдым. Алдына кетіріп, жоғып кетті. Сөбі пинг болмағанды менде не? Мен де айран қалаттым ғой, қарайман жоғып кетті ғой. 2-5, еба, алғансың, нормал екенсің ғой, уроның. Так, топ бұрап сатпай, еба, ойнап білмейді еместе қояды дейді. Алған, топ, молодец. 95 реген, еба, 93 өле қойым. Карло 8, еба. Еба. Так, сразу шашып ойын ғой это, ойын айтылады ғой это. Эверест бар, осы адам ойнаса болады. Тағы бола ма? Қалайсың да жігер, Эверест дегені? Сразу жігер, кейін картамда уақытты жібермейміз, уақытты зая кетірмейміз. 428, 66, 26. Қайсысын ашқан білмеймін, олма, нормальный пирокlar ойнайтын қылып аштық жігер. Давайте, тезірек кіреміз, Мен сразу телеграмға тастай беремін. Толса кете берем жігер. Давайте. Да, PUBG чатта қарадым ғой, айдеп продолжить жасап қойдым. О режим ID 428 66 26, пароль бар. Жаман ойнап қоясың ғой, өзіңді өзің мақтай бересің ба, 8, молодец, нормально. Так. Здесь, да. Мынау басқа карта ма жігер? Көреміз қане.
95 region. Carlo, нишат ақыры. Так, жігіттер, әрқайсысын спейс лайкты басып жіберсеңіздер күнде осындай болады. Стримнен кейін ойнаймыз қазір жігіттер. Еще турнирда ежер. Болды. Турнирда болғанда айта. Анауым турнир ғой, айта. Ерангел болды, Мирамар. Күнде ойнап жүрген жерімізде турнир болады ғой жігіттер. Көрейік қане. Турнирда жер дейді. Еба. Кіреміз. Жеге. Давайте. ID парол тасталды ғой жігіттер жоғарыда. Сіздерге сұлулар тастап берейін ба қайдан? Тастап көпсіз ғой жігіттер. Мұндай. Айдынан тастал жігіттер ID парол. Болды. Мынандай екен ғой, а? Сен анау ұрыста болған жердегі дешейші, анау Паченки ғой анау? Паченки емес пе? Паченки өтті жігіттер. Төрт команда, а? Давайте. 95 реген. Что-то мен 95 реген. Будет full игрок. Бізге қарсы тұру шарт емес қой. Біздер жігіттер обычный игрокпыз ғой. 95 реген. Оригинал составпен түсіп отыр ғой бізге қарсы. Что там, не өкетті. Так, друзья, тастап берген жігіттер. Бұл таза аккаунт. Бас аккаунт. Давайте, кіреміз, екі игрок. Бір игрок қалды. Бір орын бар жігіттер. Давайте, кірді, кеттік. Давайте, лайкларды, изи жігіттер, от душинен бас жіберек, қане әрқайсымыз бас алғанызша, я? Это өзден сөйлейтін жер ғой жігіттер. Смело, давайте кеттік. Мерзімді болған. Шашлаңызды жігіттер отпысақ. Мына подарок емес қой, наироқлар, I need a weapon. План жасадың, е? Қандай ма? Фул оқпен жүрмін ғой, еба, демін қалай? Сразу келді болған. Шатып жүресен, так звонағаны, ішін көрдігі. Watch out. Еба, соғып кетті ғой. Ярым саттан жадым. Сразу. Еба, адам құламайды ғой. Я, мет шықты. Алдыңда, екі. Help. Watch out.
Еба. Қоңырлап еба. Мына ішінде біреу бар еді. Сейв, онда. Мен адам келді ме? Метке қойған жоқ. Watch out! Marked a location. Артында. Келсін, газет алып бар ғой. Help! Келді, қарап. Артында. Еба. Қыздар жоқ, қыздар жоқ. Давайте. Беген өліп кете береді сөйтіп. Еба. Мен аварияға тұрып қой, бля. Мияқтан барсам, мияқтан смело барамын десең, смелоге батып кетеді ғой. Вот, тұрмаймын мен. Не ғой, екінші амандалып кетті. 95 па, 95-ке бердім. Оң жаққа артынан барамысыңдар. Watch out! Help! Киев алыр ғой оқуға. Біз ата алмай бармыз ғой мәселен. Еба. Сен тоғыз алмайды шығар ма ана? Ойнайсың. Фул дейін бер. Шеп қаттауға. Marked a location. Кот айырамын қазір. Біреу ұстап атыр ғой. Зона кетіп қалды ғой. Не кен қартқан? Help! Ат алдыңға. Шек қаптал тағы бар. Шек қаптал тағы бар. Кеатыр қара алдыңға. Еба. Шек қапталда еба. Бұл екен ғой. Біз үшінші орнына қойдық қой? Осы рейтинг жазды. На, солда көрсетінші сразу. Жекет. Оң жақты қара, оң жақты кейінгі көрсетті. Олар антисоқтың көрсетті. Солда көрсеттері түгін арқадан ашығаншы. Оң жақ полный бізге қаршы. Help! Ебать. Watch out! Help! Жүрегінде үйіне бар адам бұдан келіп. Алдыма театр ма? Watch out! Мама, қорыстың. Мама. Help! Еба, сразу тың қатып қалды ғой, еба. Короче, басты.
Başka ne alır? Sot alır. Kolay sekin. Oğlarım çiğdey tutkança. Şey bir yağmur. Arkada baba. Sos ortada olur. Söyle yiyince aslında. Şat olsa körüm değil. Uğrumuz körüm falan. Bizler жататын жоқпыз ол ма? Ben bugün жүргенде полный көріп отыр ғой біздер. Давай бір раунд болса да победа қылайық. Құсамбай сарап кетіп отырмын. Ташналам сказать. Шебектен келетін білесің әмме аяға. Жоқ, келіп атқан жоқ. Бірінші нок қылып атқан келеді олар. Бірінші баспайды олар. Орады сол. Келген жоқ деме. Бар. Соларды. Ба. Аяға. Асықпаймын атайын. Шықпаймын шөлі. Оң жаққа қара. Мына бейшараны неге атқыздым деген заман бар. Help! Ебай, мен нок болып қалдым, Бұяққа Маған бір-екі демді атса жөнінде алды ма? Мына ортаға, мен алдыға барайын. Help! ауылдан салайын болып қалдық маған артына топ. Келген жағын тақсын біз. Жүр алдыға, топ кет. Бұяқ мен оңай не алмадым. Шықпадым мен. Help! Театр аламын. Nerede ona театр мынау? Watch out! Я Watch out! Давай ма. Ұлыма тікілмейді. Жігіттер, ұлыма тұрмаймыз, давайте. Ұлыма тұрмаймыз. Жатамыз ана. Әммеміз. Ақырғы шанс қой, ба, топалайық. Деп, жата алмаймын атырмыз. Жатайық соның үшін. Тұрмаймыз жатайық. Тұрғандай мен қойғады теңелеген полный сүй атады жатқан жеріне. Ерінбей жатып бару керек соны. Давай, мен тұрмаймын. Okay. Окей, давайте. Тұра алайық. Тұрмаймын. Бірінші шеп жақсы жоқ қылды. Міне, жоқ қылатын команда. Бәрін жоқ қылды. Қарай, менді аямаймын. Күніме шанс берді. Фул қайылақтыр аңғысы болды. Жона өтіп кете берді. Қалай өтеміз. Здесь оғы тиіп кетіп отыр. Бүйтіп алдымызда. Ne aldın da kanka de. Ойбай, Oldu lokta. давай алдында. 95'e kel жақтан басып келіп. Жататын жерім жоқ оğlum da жатамысың. Ким?
Marked a location. Easy wants to. Help! Еба. Театр шеп жақтан келатыр, оң қапталдан келатыр емес. Мына 95-ші жанасы болып қатаң. 95-ші жанасы келді. Қандай еді? Бір бағана 31 сатылық ойнай алатын зона бар деді ғой. Қандай екен? So I choose some. Еба, бірінші орын алып, енді үшінші орынға түсіп қалдық қой. Жа, 35 евро деген жер қай жақта жігіт жақ? 35 деген жер. Еба. Кас. Эверест дейді ғой, пацан. Ондай жер жоқ қой, жігіттер. Ана, жер. Эверест дейді ғой, Эверест деген зат жоқ қой. Эверест дейді. Қайда ма? Сол, хотя бы шығу керек қой. Эверест деген жер жоқ ондай. Класс бережінде. 34 дегізек па сон? Нейді сонада қой. Ана апшак. Ана біріншісін қоя бер, что-то бар ғой. Ең бірінші жақсы емес пе? Өзіміздікі. Соны зорға үйренеді. Deyip отырсың. 4v4 деген бар екен бірақ. Squad House, Coach. Ол басқа. Бір түрлі ғой. Кас. 4v12 деген зат екен, еба. Не ғой? Жаңағы. Бана көрдім. Жаңағы екіншісін талап оламды беруге. Біріншісі баса берейік. Біріншісін баса берейік. Анау тауылмай қалды, түсінбей қалды. Не болып қалды ғой? Талсан жаңағы жақсы екен, жаңағы машинамен атысатын фарм дейді. 3 команда мен 4 команда қылмағанда лума дейді. Да, килл қалмады ғой, сөйтіп базамыздан шыға алмады. Лума ойнай алмады. Давайте я за ID келеді сразу. Қайын болсаңыздар. Мынау ID пароль емес, енді келчек 437-65-74.
Давайте кеттік жігіттер. Жатып алып жүре алмадық қой біздер үйге. Давайте кіремшігер. 9 игрок кіріп болды ал. Давайте, жігіттер. Easy, давайте. Так, 10 игрок. Ева. Так. Кірі. 13 игрок. Так, 15 игрок. Так, ойбай, қарап тұра алмайсың ғой. Бар, кім жап десең болды, жапқың жоқ қой. Жақында ғой, що так жақын. Жақын ғой, жігіттер. Жаңа карта. Айланып жүріп қаштық қой зонада. Так. Алдан против соқты ғой. Watch out! Да, көріп тұрмын ғой, забордан. Айнадан түсуімен тұрылады отыр ғой.
Watch out! Save, stay на one, man. Help! Watch out! Watch out! Minus bo'ldi. So'ng o'rin olsang bo'ladi. Watch out! Минус, давайте еще. Minus pa? Bo'ldimi? Help! Yo'qoldimi? Help! Adamlar mı var? Ha, tuvalet deme mashinadami odamlar nerede? Watch out! Watch out! Help! Mashina ortida. Watch out! Help! Sınıf ikinci ailesi. Alarıydı var. Bu yüzden belansı şeylik ne yaptılar. Bize uygun yaptılar. Iba bu o'lmagan ekan qo'ya, Iba. Yala men nokta etilgan ekan qo'y. Ibana mashina qarib ketdi qo'y. Нормально, життя. Watch out! Maçın arasında adam. Watch out! Машина тут, наверное, сейчас. Iba алдыға тастауым керек еді, нормально жатып Help! Мына Help! Help! ау, өзім жағдайым бетім жабады қазір. Iba. Watch out! Watch Watch out. Нақып аттым, ә? Оны Hazidi орында тұр ғой, Iba. Я, қалай, базаны үстіптер нок болып жүрді. Жатыңшы, жатып алың. Нормально. Як, жатып алың, хотя жатып алың. Мен де нормальный позицияға орып жатып алып тұрмын, да қарап берем. Сіздер нок болып қаласыз. Бір адам нок болып. Нұма нок болмақ. Мен де нок болып қойым. Олар да басым қылып атырыпты ғой. Құтылсаң көп. Тоқсан бестер, ә? Он қапталды. Еба. There can only be one winner. Let's go! Естайбын, олар өлмей